Он проверять этих калайкин. Бибет, бернесайч, если б трма, сулиш. Областар. Сапар Даутаев, кай областан, кай районан сіз? Большая просьба. Те, которые подключились в Джамбульской области, пожалуйста, внизу подпишите, кто с какого района, какой район подключился. Саш, пожалуйста, проверьте, давайте проверим связь. Районы, включите, пожалуйста, микрофон по одному. Райондар, микрофондарыңды қосыңызшы, связь тексерейік. Мерке ауданы, Мерке ауданы, Жамбыл облысы. Мерке ауданы ма? Жамбыл облысы. Қайсы? Сапарбай Даутбай ба? Қайсыңыз? Амангелді Абдебекев па, сіз ба? Қанат Мерке ауданы, Қанат Мерке ауданы. Ана, сол сіз қанат асына Мерке ауданы деп жасып қойсаңыз, біз жақсы ориентир жасар едік. Бәрің шығып отсындар, бірақ тек шығу ауданды көріп отырым, Тұрар Рысқұл ауданы көріп отырым. Қалғандар жүріп көрінбейді. Аудандар жасып қойсаңыз. Мерке ауданы. Мен де беріп. Боронға дайылы. Evet, мен Боронға кемпін де берсе. Тапта жол. Ана да бекәнік мен тексер. Я нах кормил тебя. Сволота без него. Скажи, что ему мирохотать. Бізге осында камералар болмай ма біздің неге? Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Надо, не надо. Ага. Ага. Саламатсыз ба? Құрметті әріптестер, мына шығып отырған Ерлан деген жігіт, тағы да жігіттер, пожалуйста, жазып қойыңызшы астына, қай ауданнан шығып отырсыңдар. Ерлан, Ерлан кімсіз, қай ауданнан шығып отырсыз? Мерке, сельхоз управление дейді, Мерке, зуын қосыңызшы, көрейік, сіз бізді естіп отырсыз ба, біз сізді естідік па, жоқ па? Бір нәрсе айтыңызшы, Мерке ауданы. Жауап беріңізші. Эстилватор, эстилватор. А, болды. Жамбыл ауданы.
Естіліп жатыр. Болды. Қазір во время эфира бәріңіз микрофондарыңызды өшіріп қоясыз. Тек қана сұрақтарыңыз болса, микрофондарды қосыңызды сұраймын. Рахмет. Жамбыл ауданы екі адам шығып отыр екен. Тұрар Рысқұлов ауданы. Қайрат Ерлан. Сәлеметсіз бе? Сарсу ауданы. Областной сельхозуправление. Ерлан Куликевич. Да, Сәлекаевна, тыңдап тұрмын. Естіп тұр. Ерлан Куликевич, слышите, да, нас? Естіліп тұр, Сәлекаевна. Болды, хорошо, рахмет. Енді прошу вас всех отключить микрофоны. Микрофондары слышып, сауынсы сұрай бәрісінде. Пожалуйста, бәріңіз микрофондарыңды өшіріп тастаңызшы, мына жаққа бәріңіз дауыстарыңыз естіліп тұр бізге. Болды онда. Это наш микрофон. Хорда и вообще есть метр. Саламатсыздар ма, құрметті әріптестер. Жұмысымызды бастайық. Бүгін Қазақ ұлттық аграрлық зерттеу университетінің қабырғасында, оның ситуациялық орталығында, Жамбыл облысында агроөнеркәсіп кешенін дамытудағы инновациялық технологиялар трансферті тақырыбындағы фермерлер сағатын онлайн дөңгелек үстеліне ұйымдастырылып отқан қош келіпсіздер деп айтамыз. Бүгінгі фермерлік сағат бағдарламасына, осындай онлайн кездесуіне, дөңгелек үстелімізге Жамбыл облысының ауыл шаруашылығының мамандары,
облыстағы еңбек етіп жүрген кәсіпкерлер, ауыл шаруашылық саласындағы ұжымдардың басшылары, мамандары қатысуда. Сондықтан барлықтарыңызға Қазақ ұлттық аграрлық университетінің ректоры, ұлттық ғылым академиясының академигі Тілектес Сабаевич Есполовтың атынан, жалпы біздің профессорлық ұжымымыздың атынан барлықтарыңызға жалынды сәлем. Барлықтарыңызды осы биылғы мына көктемгі дала жұмыстары, ауыл шаруашылық саласындағы мынау науқанды жұмыстарда әрқашанда табысты болыңыздар деп тілек айтамыз. Өздеріңізге белгілі, біздің университетіміздің осы ситуациялық орталық негізінде ректорымыз Тілектес Сабаевичтің өзінің тікелей қатысуымен, ол кісінің ұсынысымен былтыр осы пандемия басталғалы бері, көктем, өздеріңіз білесіздер, осы карантин 15 наурыздан бері басталған болатын. Соның алдында біз дайындық жұмыстарын жасап, осы агродаму орталығын ашып, көктемгі дала жұмыстарын дұрыс, дер кезінде нақты ғылыми жұмыстармен негізделген ұсыныстарды енгізу үшін көмек ретінде ауыл шаруашылық фермерлеріне онлайн консультациялардың бір бағыт бойынша, әртүрлі бағыт бойынша, ауыл шаруашылық саласының бағыттары бойынша бірнеше семинарлар өткізген болатын. Жалпы осы сол үрдіс бізде университетімізде әлі үзілген жоқ, жалғасып келе жатыр. Биылғы көктемгі дала жұмыстарын науқандарына да біздің университетіміздегі ғалымдар аптасына 2 рет дүйсенбі және жұма күндері өзінің семинарларын өткізіп отыр. Бүгінгі онлайн дөңгелек үстеліміздің тақырыбы жаңа айтылды, Жамбыл облысына арналады. Жамбыл облысының облыс әкімшілігінің басшылары, әкімдігі, ауыл шаруашылық басқармасының жетекші мамандары, сол азаматтардың, әріптестеріміздің инициативасы дейміз, былайша айтқанда, осы Жамбыл облысындағы болып жатқан қазіргі таңда ауыл шаруашылық дала жұмыстарындағы негізгі, былайша айтқанда, өзекті сұрақтарға дер кезінде оперативті түрде жауаптарды алу үшін осындай дөңгелек үстел ұйымдастырып отырмыз. Енді бүгінгі фермерлер сағатына Жамбыл облысының Жуалы, Қордай, Шу, Меркі, Сарысу аудандарының фермерлері және ауыл кәсіпкерлері қатысып отыр, тікелей эфирімізге шығып отыр. Біршама сұрақтарды алдын ала біздің агродаму орталығындағы, ситуациялық орталықтағы біздің модераторларымыз бар, менеджерлеріміз бар, сұрақтарды қабылдап отырған. Сол сұрақтардың бәрін өздері талдап, жеке-жеке жаңағы бағыт-бағытқа бөліп, дайындықтарын алып, осында бүгінгі дөңгелек үстелімізде оларды да талқылаймыз. Онымен қоса тікелей эфирдегі қойылған сұрақтарды да талқылауға біз дайынбыз. Бүгінгі біздің дөңгелек үстелімізге ұлттық аграрлық біздің өзіміздің университетімізден қатысып отқан ғалымдарды таныстыруға рұқсат етіңіздер. Садықұлов Төлеухан Садықұлұлы, ауыл шаруашылық ғылымдарының докторы, ұлттық ғылым академияның академигі. Қалдыбаев Сағынбай Қалдыбайұлы, ауыл шаруашылық ғылымдарының докторы, профессор. Айтбаев Теміржан Ерқасұлы, ауыл шаруашылық ғылымдарының докторы, профессор, ұлттық ғылым академияның академигі. Профессор Атақұлов Тастанбек Атақұлұлы, ауыл шаруашылық ғылымдарының докторы. Алейченко Сергей Николаевич, доктор сельскохозяйственных наук, профессор. Ұлттық ғылым академияның академигі, профессор Омбаев Абдрахман Молданазарович. Және тағы басқа біздің әріптестеріміз отыр. Каирова Гүлшария Нұрсапаевна, профессор, өсімдік қорғау кафедрасының меңгерушісі. Тағы да біздің әріптестерден осы залымызда отырған Бекбосынов Серік Бекбосынұлы, профессор инженерия
ғылымының үлкен маманы. Тағы да біздің қасымызда келіп отқан агроинженерия, IT-технологиялар, энергия үнемдеу саласының институты, директоры Байболов Асан Ерболатұлы отыр. Және де онлайн түрде бізбен қатысып отырған бір топ ғалымдарымыз бар. Самитбаев Әділхан Абуұлы, ғылым докторы профессор, Құлатаев Бейбіт Тұрғанбекұлы, профессор мал шаруашылығы саласындағы, Мирзакулов Серғали Мирзакулович, тағы басқа да көптеген біздің ғалымдарымыз эфирге қосылып отыр. Марат Карибаевич қосылып отыр. Сондықтан енді осы жұмысымызды бастайық. Енді жаңа өзім айтып кеткендей, құрметті әріптестер, бүгінгі біздің дөңгелек үстелімізге мынау фермерлер сағаты, час фермері дегенде былай шыққанда, Мойынқұм, Шу, Талас, Тұрар Рысқұлов, Сарысу, Қордай, Жамбыл, Жуалы, Мерке аудандарының әкімдігінің және шаруа қожалықтарының өкілдері, мамандары, белсенділері қатысып отыр. Енді өзіміздің жұмысқа сұрақ жауап баяндамаларға көшейік. Сөзді Жамбыл облыстық ауыл шаруашылығы басқармасы басшысының орынбасары Күлкеев Ерлан Күлкеев ұлына бергіміз келіп отыр. Ерлан Күлкеевич, сөз сізге. Саламатсыздар, құрметті Қазақ ұлттық аграрлық зерттеу университетінің ғалымдары. Саламатсыздар, жиынға қатысушылар. Мынау қазіргі енді жағдайда бізде жалпы экономикалық дамуында аграрлық сала өте маңызды сала. Осы бағытта аграрлық салада ары қарай дамыту мақсатында ауыл шаруашылық тауар өндірушілер заманауи технологияларды қолданып және жоғары табыс тауып рентабельдік жұмысты атқару мәселесі қолға алу керек деп ол жалпы барлық жерде айтылып отыр. Сол себеппен мынау Қазақ ұлттық аграрлық зерттеу университетінің ғалымдарына рахмет айтамыз. Әрине, осындай жұмыстар басталып, ары қарай дамуын табу болатын шығар деп ойлаймыз. Өйткені біздің облысымыз өте аграрлық облыстың бірі. Және бұл айтқанда республикадағы алдыңғы қатардағы жүрген көрсеткіштер бойынша облыстың бірі. Сол себеппен осы жердегі отырған ауыл шаруашылық тауар өндірушілер өздеріңіздің қызықтыратын және ойлап жүрген сұрақтарыңыз болса, қосымша алдында берілген, қосымша ары қарай тағы да өздеріңізді таныстырып, қандай проблемалық мәселе бар екенін айтып, сөйтіп сұрақтарыңызды қоюларыңызға болады. Жұмыс сәтті өтсін. Біздің облыстан жаңағы Есенбай Сырайшы өзіңіз айтқандай, біраз аудандардың бас мамандары, бөлім басшылары, сол сияқты ауыл шаруашылық тауар өндірушілер қатысып отыр. Рахмет. Рахмет, Ерлан Күлкеевич, өзіңізге. Енді өзіңізді ауыл шаруашылық саласындағы мынау ғалымдар, ғылыми зерттеу институттар, әсіресе мынау агрономия саласын, жер өңдеу саласындағы бағытындағы сіз анау Алматыдағы мына өзіміздің земледелие растения осы дейміз ғой, жер өңдеу және өсімдік шаруашылығы ғылыми зерттеу институтында істегенімізді білеміз. Өзіңіз ғалымсыз, білім тарату орталығы Үшқоңыр атындағы Үшқоңыр білім тарату орталығын өзіңіз өте нәтижелі жемісті басқардыңыз, бірге сол жұмысты атқарғанбыз. Сондықтан осы жұмысты Жамбыл облысындағы мына білім тарату жүйесінде фермерлердің біліктілігін арттыру бойынша мен ойлаймын өте бір жақсы жетістіктерге бірге жетеміз. Сізге рахмет. Келесі сөз агроинновация бағытында қысқаша мәлімет беру үшін Қордай, Шу аудандарынан бір неше сұрақтар келіп түскен болатын. Олардың сұрақтардың негізі топырақ құнарлығын сақтау, арттыру және қалпына келтіру жолдары, фосфогипсті қолданудың артықшылықтары деген сұрақтар келген болатын.
осы сұрақтарға жауап беру үшін агроинновация және экология ғылыми зерттеу институтының директоры ауыл шаруашылық ғылымдарының докторы профессор Қалдыбаев Сағынбай Қалдыбайұлына бергім келіп отыр. Сөз сізде. Рахмет, Есенбай Садыш. Құрметті Жамбыл облысының ауыл шаруашылығы қызметкерлері, әріптестер, фермер сағаты дөңгелек столына қатысушылар. Мына екі сұрақ түскен екен Қордай ауданынан жаңағы топырақ құнарлығын сақтау арттыру және қалпына келтіру жолдары және Шу ауданынан фосфогипсті қолданудың артықшылықтары. Осы екі сұрақты біріктіріп мен жауап беріп өтейін қысқаша. Жамбыл облысы төменгі аймақтары шөлді аймақтан басталады да жоғарғы тау жаққа дейін олар қара күңгірт қара топырақ және қара топырақ аймақтарына ауысады. Бұл топырақтардың барлығы құнарлы, тек жаңағы шөл-шөлейттегі ашық сұр және сұр топырақтар, сера бурый бурый дейміз, сол топырақтар ғана негізінен көбінесе олар сортаңданған және кебірленген. Сортаңданған деген саланчақтар, халықаралық тілде кебірленген дегеніміз бәрі түсіне бермейді, саланес. Халықаралық тілде саланес. Вот осы топырақтарға жаңағы фосфогипсті қолданудың артықшылықтары деген сұрақ туып отыр Шу ауданынан. Мен өзім ойлаймын, бұл сұрақ неге туды? Себебі Жамбыл облысында қазфосфат заводы тұр. Ол жерде көп жаңағы сол өнімдерінің жаңағы қалдықтары бар. Олар да әзір реклама жасап жатыр, бір тонна. Бір тоннасын бір теңгеге тек алып кетіңдер деп. Себебі заводтың төңірегінде үйіліп қалды. Бұл фосфогипсті барлық ауыл шаруашылығы дақылдарына ендіре беруге болмайды. Тек қана жаңағы кейбір топырақтар саланистерге ғана, бұл топырақтар қандай топырақтар? Топырақтың сіңіру кешенінде сіңірілген натрий көп. Сіңірілген натрий 15-20% және одан жоғары. Міне осы топырақтарға ғана енгізуге болады. Көптеп 10 тонна 15 тонна гектарына енгізуге болады. Сол кезде сол фосфогипстің құрамындағы кальций тұздары натрийді, сіңірілген натрийді ығыстырып шығарады да, топырақта кальций жағын көбейтеді, а кальций көбейсе топырақтың құрылымы жақсарады. Жағы натрий көп, сіңірілген натрий көп топырақтар су сіңбейді, ісініп кетеді және олар тұзды топырақтар деп есептеледі. Міне тек қана осыларға 10-15% оның өзінде 10-15 тонна оның өзінде оны сумен шаю жұмыстарын бірге жүргізу керек. Сумен шаю жұмыстарын жаңағы неден сіңіру көшінен босап шыққан натрийлер натрий тұзына айналады да сол кезде оларды сумен шаюға болады. Сумен шаюға болады. А кальций қалады да топырақтың құрылымы жақсарады. Көп беретін болсақ, оның құрамында басқа да элементтер бар. Фтор бар мысалы. Ол фтор мысалы көп дәрежеде өсімдікке зиян. Сондықтан тек қана тағы да қайталайым, жаңағы саланес кейбір топырақтарға ғана фосфогипсті енгізуге болады. Топырақ құнарлығын сақтау, арттыру және қалпына келтіру жолдары. Негізінен жаңа атап өттім, бұл топырақтар жаңа шөлейт аймағынан жоғары қарай, әсіресе мына серозем дейміз, сұр топырақтар аймағынан бастап, бұл топырақтардың бәрі Жамбыл облысының құнарлы топырақтары. Тек қана уақытылы жаңа суармалы жағдайда суарып, тыңайтқыштар енгізіп, әсіресе көңдерді енгізіп, минералдық тыңайтқыштар енгізуге болады. Сөйтіп олардың құнарлығын сақтауға болады, арттыруға болады. Сосын әртүрлі шаралар жағы, су мен шайылмау керек. Енді таулаймақ болып есептеледі ғой Жамбыл облысына. Сондықтан ол жерде мынау эрозияға қарсы шараларды қолдану керек, көлденең жырту керек, төмен қарай шаймау керек су мен. Осындай жұмыстар мен олардың құнарлығын сақтауымызға болады. Жаңағы тұзды топырақтар, ол саланестен басқа және олда жаңағы сортаң топырақтар да көп. Саланчак дейміз. Оларды тек қана дренажды жағдайда су мен шаю керек. Немесе жаңағы үстемеліп суғару керек. Сонда ғана жаңағы жеңіл ерейтін тұздар жоғары қарай көтерілмейді де топырақтың құнарлығын төмендетпейді. Рахмет. Рахмет, Сағынбай Қалдыбаевич. Енді осы сұрақтарға тағы да бір қосымша, егер де бір сұрақтарыңыз болса, тағы да қоюға мүмкіндіктеріңіз болады осы дөңгелек үстелдің барысында. Келесі сұрақтар келіп түскен Мерке ауданынан келесідей сұрақтар келіп түсті. Бірінші сұрақ,
Өсімдіктерді химиялық қорғау және зиянкестер мен арамшөптердің ауыл шаруашылығы өніміне әсері. Екінші сұрақ. Карантиндік объектілер және оларды жою және күресу шаралары. Осында екі сұрақ келіп түскен екен осы күнге дейін. Бұл сұрақтарға ауыл шаруашылық ғылымдарының докторы профессор Айтбаев Теміржан Ерқасұлы жауап беруге дайын. Микрофонды қосып. Бұл сұраққа Гүлшара Нұрсапаевна жауап берсе де болады. Екінші. Гүлшара Нұрсапаевна, енді мінекей бір сұрақ карантинде объектілер және оларды жою және күресу шаралары бойынша да. Сондықтан өзіңізге қатысып, мінекей мұнда бұл еркін дөңгелек үстел ғой. Бұл жерде сондықтан творчестволық обстановка болып, әрине, жауап бере берейік. Сәлеметсіздер ме, әріптестер, бүгінгі онлайн консультацияға қатысып отырған әріптестер. Енді жеміс ағаштарына, жеміс дақылдарына көбінесе зақым беретін зиянкестер, аурулар қазір көктем шыға бастап, күн жылдай бастап олар оянып, дамып жатыр. Ондағы енді ең көп кездесетін ауруларының бірі ол жаңағы тас қотыр ауруы, ағынтақ ауруы, цитоспороз бар. Сосын жаңағы карантин кейінгі 10 жылдар бойы карантиндегі ауру бактериальный ожог деген тарап кетті. Сонымен қатар тағы карантиндік объектілерге келсек, объект внутреннего карантина дейді ғой, жаңағы кровяная тля, ол да бір жас ағаштарға көп зиян келтіреді. Сонымен бірге восточная плодожорка жеміс ағаштарына зиян келтіріп атқан. Сосын кейін аурулар, зиянкестерге келсек, қазір көктем шыға бастап, олар жаңағы оянып, көбіне қазір көктемде зиян келтіретін ол кеміргіш, жапырақ кеміргіш зиянкестер, ағаштың шырын соратын сорғыш зиянкестер, кенелер, щитовки дейді, солар көп зиян келтіре бастайды. Тілі дейді, көбінесе жазда зиян келтіреді. Оларға енді қандай біріншіден алтын, аурудың алдын алу үшін олармен жаңағы профилактикалық шаралар жүргізу керек. Көктем басталысымен ағаштарды ақтап, діңін тазалап, өйткені көп зиянкестердің жаңағы жұмыртқалары, дернәсілдері ағаштың қабығында қыстап шығады, көктемде олар оянып зиян келтіре бастайды. Мысалы жаңағы листовертка, жапырақ, шиырғыш дейміз, оларда ағаштың жаңағы бұтақтарында, үлкен бұтақтарында жұмыртқалары қыстап шығады. Содан кейін жаңағы ең кеңінен тараған тазғотыр ауруы да олардың жаңағы ауру қоздырғышы былтырғы ескі былтырғы қалған жапырақта ағаштың түбінде қыстайды. Сол үшін ерте көктемде олармен күресу үшін карбамид деген, ол бір жағынан жаңағы тың айтып шығып келеді, бір жағынан жаңағы ауруға қарсы оны 3% дейді ғой, 3% раствормен ағаштардың түбін өңдесе болады. Сосын кейін жаңағы ағаштардың қабығын, ескі қабықтарын қырып, оларды ақпен медный купарус қосып 3%-ны онымен өңдесе болады. Ең көктемгі кезде енді қазір біздің мысалы жамбыл сіздердің өңірлеріңізде ағаштар жапырақ шығарып, жаңа сүйекті дақылдарымыз гүлдеп жатыр. Осы кезде алма бақтарында бір өңдеу жүргізу керек. Өңдеуді зиянкестерге қарсы бипсиат-8 препарат қолдануға болады.
ауруға қарсы бардовская жидкость етвой, бардос ертіндісі 3%-ді. Ал ол ағаштар гүлдегені гүлде ағаштар бұрышқа атқаннан кейін 1% бардовская жидкостьпен өңдеу керек. Ол болмаса хорус препаратын, купроксат препаратын қолдануға болады. Ол жаңа препараттар алманың көп ауруына жаңағы эффективный. Ол жаңағы тазы отыр бар, алманың тағы шірік ауру бар, плодовая гниль дейді ғой, сол ең негізгі ауруларға. Сонымен қатар көптемден бастап жаңағы бактериалдық күйік. Бактериалдық күйікке көбіне қолданылатын препарат ол жаңағы касумин, касайт деген препараттар, одан кейін антибиотиктер қолдануға болады. Но егер әрине жаңа бактериалдық күйік кездесетін бақтарда, егер олар қатты зақымдалған болса, оны дереу карантин инспекцияға айту керек. Сосын кейін оларды жойып, тамырымен алып, жағып, сол бақтан жойып алып тастау керек, өйткені олар жаңағы басқа ағаштарды зақымдайды, қоздырғыш. Ал келесі ең өңдейтін кез ол жаңағы гүлдеп біте салып, гүлдеген кезде өңдеу химиялық өңдеу жұмыстарын жүргізбегені дұрыс, өйткені жаңағы опыление болып жатады, аралар соған жаңағы мешает етеді. Сол үшін обработканы последний порозовый бутон, одан кейін, гүлдегеннен кейін бірден жүргізсе болады, ол уже үшінші өңдеу болады. Бұл кезде көбіне алманың жаңағы жапырақ ширатқыш, кенелер зиян келтіре бастайды. Олар ағаштың жапырақтарын жеп, жаңағы несін шырынан сорайды. Сол кезде бір өңдеу жүргізу керек. Кейінгі өңдеулер ол көбіне алманың жемірі дейді ғой, плодожорка, сонымен сәйкестендіреді. Ол өңдеулер июнь айының басында бірінші обработка ағаш жемірне өткізіледі. Енді барлық өңдеулерді әрине қолданған препараттардың дұрыс дозасын қолдану керек, уақытында дұрыс таңдаған жөн, өйткені олар егер бар жерде енді сол алма бақтарында, жеміс бақтарында, сүйекті дақылдардың бақтарында көбіне бір 6-7 өңдеу жұмыстары жүргізіледі за вегетацию. Енді сұрақтарыңыз болса беріңіздер, қандай проблемалар бар. Кезінгі кезде көп жау көшеттерді шетелден алып келгеніне байланысты көп аурулар бізде жаңадан пайда болды. Мысалы, көп жаңағы интенсивті қарқынды бақтарда фитофтороз алып келген сарысымен фитофторозная корневая гниль деген ауру пайда болды. Ол жаңа өскеннен кейін жаздан бастап ағаштар қурап, уже күзде жаңағы қурап қабатыр. Ондай да бар проблемалар. Қандай сұрақтарыңыз болса қойсаңыздар болады. Жақсы, жақсы. Гүлшен Рыспаевна, енді білем, карантиндегі объектілер өте көп, аурулар өте көп, зиянкестер өте көп. Сондықтан әрқайсына жеке-жеке жаңағыдай методикасы бар, әдістемесі бар. Иә, сондықтан енді қосымша тағы да мынау онлайн түрде ана біздің агродаму бойынша жауаптарын береміз. Қазір енді біздің қатысушылардан сұрақтар болса, Гүлшен Рыспаевна жауап береді. Темжан Қасов, қосарыңыз бар ма? Академик Айтбаев Темжан Ерқасұлы. Қайырлы күн, құрметті Жамбыл облысы ауыл шаруашылығы мамандары, шаруа қожалықтарының иелері.
Мен негізде картоп көкөніс бақша саласы бойынша 30-дан аса осы ғылыми зерттеу жұмысына айналысып келатырмын. 30 жыл картоп көкөніс ғылыми зерттеу жұмысында істедім. Жамбыл облысының көптеген шаруа қожалықтарында болып, отандық сорттарды енгізіп, тұқым шаруашылығын жолға қойып, сонымен қатар мынау тыңайтқыштар қолдану өсімдік қорғау шаралары бойынша ұсыныстар енгіздік. Сондықтан осы картоп көкөніс бақша салаларына байланысты сұрақтарыңыз болса қоюларыңызға болады. Жалпы тек қана өсімдік қорғау саласы бойынша, жалпы қандай отандық сорттар Жамбыл облысы шаруа қожалықтарына ұсынылады, аудандастырылған, тұқым шаруашылығы бойынша, тұқымдардың бағалары бойынша, сонымен қатар осы картоп көкөніс бақша дақылдарын өсіру технологиясы, оның ішінде оларды зиянкестерін аурулардан, арамшөптерден қорғау бойынша, тыңайту жүйелері бойынша, топырақтың құнарлығын сақтау осы саладағы су қорының технология бойынша сіздердің кезген сұрақтарыңызға біз жауап беруге дайынмын. Әрине бұл осындай шағын уақыттың ішінде бәрін қамту мүмкін емес. Сондықтан өздеріңіз сұрақтарыңыз болса, агродамға арқылы бағыттауларыңызға болады. Біздің жеміс көкөніс кафедрасына бағыттауларыңызға болады. Сонымен қатар мынау осы қазір тікелей эфирде сұрақтарыңызды сұрап алсаңыздар болады. Енді мынау неге тоқтала кеттік, жаңағы картоп көкөніс бақша саласы бойынша бұнда Қазақстан бойынша 20-25 дақыл қазір өсіріледі. Көкөніс дақылдары бойынша сонымен картоп бақша бар. Әрине оның әр зиян қапты көп зиянкестер бар, көп аурулар бар, көптеген арамшөптер бар. Соның барыне әртүрлі шаралар қолданылады. Сондықтан барыне қысқаша тоқталып өтейін. Негізгі ең басты күрес шарасы бұл ауыспалы егістікті сақтау. Ауыспалы картоп көкөніс бақша бойынша қатаң түрде ауыспалы егістікті сақтау. Яғни бір орынға мысалы картоп алдыңыз, бір орынға 3 жылсыз қайтадан картоп екпеу. Сол жақта басқа да көкөніс түрлері бойынша яғни ауыспалы егістікті сақтау керек. Бұл егістіктің фитосанитарлық жағдайын жақсартып қана қоймай, топырақ қана сақтауға, өнімділікті арттыруға, өнім сапасын жақсартуға толық мүмкіндік берді. Тағы бір шара бұл ауруға төзімді мына ауа райының қолайсыз жағдайына төзімді сорттарды таңдау. Яғни сіз дұрыс сорт таңдай білудің өзі бұл өсімдік қорғау шарасының негізгі экологиялық қауіпсіз арзан басты көздерінің бірі. Яғни мысалы үшін ауруға төзімді сортты таңдасаңыз, ауруларға қарсы өңдеуді 2-3 есе қысқартуға болады. Енді қазір Жамбыл облысының көптеген шаруа қожалықтарында, көптеген аудандарында екі көктемгі егіс жұмыстары басталып кетті, оны біз біліп отырмыз. Дегенмен де кейбір мысалы үшін Жуалы ауданында картоп кейінірек отырғызылады. Енді Жуалы ауданында, Шу ауданында, Қордай ауданында, Байзақ ауданында былтыр біз болдық, көптеген аудандарда болдық, Жамбыл ауданының өзінде. Енді мысалы үшін картоп дақылына келетін болсақ, картопты жалпы не картоп қой, көкөніс бақша дақылдарының бәрін тұқымдарын өңдеу керек. Аурудың алдын алудың бірі ауыспалы егістік сорттан басқа ауру зиянкестердің алдын алудың бірі бұл тұқымды өңдеу. Өкінішке орай қазір көптеген шаруа қожалықтары тұқымды көктемде өңдемей қалай сатып алған сол күйі отырғыза салады, еге салады. Бұл дұрыс емес, өйткені инфекцияның көбісі тұқыммен беріледі. Сондықтан картоп мысалы үшін қазір картопта мысалы үшін алтын құрт жаңағы золотистый картофель нематода дейді, карантиндік нысан бар. Одан бөлек жаңағы топырақтағы жаңағы проволочник білесіздер, топырақтағы зиянкестер, әртүрлі резектаниоз, парша, фитопторез аурулары, солардың бәрін болдырмас үшін картопты міндетті түрде дәрілеу керек. Оның ішінде мысалы үшін Максим деген картопты міндетті түрде дәрілеу керек, жарты литр бір тонна шақтығында. Басқа да әртүрлі дәрілер бар, енді оны бәрін айтып атпай қояйын. Содан кейін мысалы үшін пияздың тұқымын дәрілеу керек, қауын жаңағы пияз шыбына қарсы. Қазір қауында қауын шыбыны бар, өте қауіпті карантиндік нысан мысалы үшін. Қазір енді оңтүстік америкалық күйе көбелегі, яғни южный американский томатайм болдың карантиндік нысан әсіресе мына жылыжайда қызанақты 100% жойып жіберіп отыр. Оған мысалы үшін караген деген 0,04 яғни 40-50 миллиграмм бір гектарға қолданылады. Сондай жаңа инновациялық препараттар бар. Яғни міндетті түрде күресу шараларын жүргізу керек. Енді мынау гербицидтерді қолдана кезде, қазір көктемде бірінші қолданатын гербицидтер өте арамшөп болмау керек егістікте.
өйткені арамшы түр болса, ол көгін сөздер өсірмейді сайды, оған бәстекілік танытып, оның арамшы түр жаңағы көлін көтсіреді, суын алып көйді, құрық заттарды алып көйді. Сонда міндеттерді гербистері қолдану керек. Гербистері қолданған кезде топырақты майдағы теп-текіс кіп жаңағы дайындау керек. Өйткені ірі-ірі кесек-кесек болып топыраққа гербистер дұрыс эффект бермейді, тиімді бермейді. Соның ішінде мысалы үшін көп жағдайда картопты көкөністерді шықпай тұрғандағы гербистерді қолданған дұрыс. Мысалы үшін қазір картоп, қызанақ дақылдарында зенкор деген гербицид, мынау пияз, сәбіз, жаңағы қияр, капуста дақылдарында стом гербициді қолданылады, дуал голд гербициді қолданылады. Мынау көп жылдық және бір жылдық астық дақылдас тұқымдас арап шөптерге қарсы әртүрлі мысалы физулат бар гербицид қолданылады, пантера гербицид қолданылады, арома гербицид. Жалпы гербицидтер өте түрлері көп. Ал енді содан кейін біздің бір таза айтып өтетін мәселе, көптеген шаруа қожалықтары әрине зиянкестерге қарсы шашады. Мысалы колорад қоңызға қарсы дәрі шашады деген соңғы кезде мынау қолданып жатқан бұрын енді конфидор ENG қолданып келсе, соңғы кезде мысалы бискай деген бір жаңағы қауіпсіз ұшып жүрген зиянкестерге, мысалы бал араларына жалпы қауіпсіз инсектицид бискай деген Байер Германия шығаратын, сондай қолдану керек. Караген инсектициді өте қауіпсіз қолдану керек. Сонымен қатар біздің шаруа қожалықтары көп жағдайда ауруларға қарсы фунгицидтерді аз қолданады. Міне, зиянкестерге қолданады, арамшөптерге қарсы қолданады, бірақ фунгицидтерді ауруларға қарсы аз қолданып жатады. Бұл дұрыс емес, өйткені аурулардың зардабынан көптеген дақылдар өнімдерін төмендетіп жатады. Мысалы, біз былтыр Байзақ ауданына барғанда қызанақ дақылының егістігі тамыз айының басында түгел ауруға ұшыраған егістіктерді көрдік, байқадық. Сондықтан ондай болдырмас үшін, және картопты да, мысалы, көп жағдайда картоп шілденің аяғында тамыздың басында ауыра бастайды, сарғайып. Ол фитофтороз ауруы, макроспороз ауруы. Осындай ауруларды болдырмас үшін міндетті түрде фунгицидтер шашу керек. Мысалы, ритамил голд, акарбат МС, брава, луна транквизити деген сияқты көптеген фунгицидтер бар. Соларды қосайды. Солардың бәрін 2-2,5 килограмм гектарына шаққанда шашу, бір рет екі рет бүркіп шашу картоп ауырын болдырмай, картоп тамыз айының аяғына шейін жақсы өседі. Сонымен қатар мысалы қияр дақылы көп жағдайда сарғайып, пероспороз бактериоз ауруларынан, ақұтақ ауруынан, мүши сарасы ғой, ақұтақ ауруы ауырып құрақ қалады, қияр сарғайып кетеді. Сол қияр сарғайып ауырып кетпес үшін міндетті түрде фунгицидтер қолдану керек. Жаңа айтып өттім, картопқа мысалы қазір престиж деген картопқа, соңғы мәрте пиязға қазір престиж деген жаңағы Байер компаниясы Германия шығарды, сол протравитель ғой, дәрі тұқым дәрілейтін. Соны қолданған кезде пияз шыбыны болмайды. Содан кейін жаңағы мынау трипске қарсы үлкен. Содан кейін картоптың жаңағы мынау ауруларына қарсы қалар қоңыз болмайды. Ол Темірхан Қасович. Иә, сондықтан енді осындай жақсы, мен енді көп уақыт алмай ақ қояйын. Оны айта берсек бір сағат бойы, екі сағат бойы айта береміз. Жалпы осы жалпы мәлімет беріп жатқандықтарым, біз енді қазір Жамбыл облысына 50-ден аса картоп дақылдар сорттары ұсынылған. Сол сорттар бойынша, тұқымдар бойынша жалпы мәлімет беруге дайынбыз. Зенко тонағызға рахмет. Темірхан Қасымович, рахмет. Сіз студиядасыз, ешқайда кетпейсіз. Сондықтан да қазір мына тікелей кішкене мынау диалог болу керек. Тек қана бір жақты сөйлемей, біздің мысалға тыңдаушыларымызға да сөз берейік. Құрметті қатысушылар, мінекей осы жаңағы көкөніс, өсімдік, интенсивті бақ дедік, мынау картоп дедік. Осы саладағы сұрақтарыңыз, бағыттағы сұрақтарыңыз болса, беруге болады. Саламатсыздар ма? Мереке ауданы, Хасанбаев Бахадыр. Мне бы хотелось задать вопрос по бахчевой культуре арбузы. Вот в Меркенском районе какие семена и в какое время нам надо посадить? Мы вот хотим попробовать. Да. В настоящее время государственный реестр селекционных достижений включено 12 сортов арбуза и 17 сортов дани отечественной селекции. Вот у нас есть сорта арбуза. Если ранние сорта вам нужны, то Междуреченский, Алаколь, Семей. Если поздние сорта, то Асар,
У нас, кроме того, есть вот красносемянник, медоксемипалатинский, стоксемипалатинский, новые сорта, которые сейчас предлагаются производство. Есть сорта ранние, средние, спелые сорта, такие как Жансая, Прима, Чемпионка, Алена Илийская и так далее. Их очень много. И вот вы можете обратиться в казахский плодовошеводство, региональный филиал Кайнар. Можете обратиться в наш университет Агродому. Семена стоят порядка 10-12 тысяч тенге за 1 килограмм. То есть абсолютно недорого. Понятно. Рахмет. Рахмет, рахмет. Тағы да сұрақтарыңыз бар ма? Құрметті қатысушылар, онда сұрақтарыңызды тыңдауға жауап беруге біз дайынбыз. Сұрақтарыңызды жаңағыдай дайындай беріңіздер. Келесі сөзді Садықұлов Төлеухан Садықұлына бергім келіп отыр. Сарысу ауданынан келесідей сұрақ келіп түсті. Сарысу ауданынан дегерес қой тұқымы туралы жан-жақты мәлімет берсеңіздер. Дегерес қой тұқымы туралы дейді. Тұқымның ерекшеліктері қандай? Сарысу ауданында ол жерсіне ме өсіруге бола ма деген сондай сұрақ қойыпты. Осы сұраққа Төлеухан Садықұлов ағамыз жауап берсе. Төлеухан Садықұлов. Құрметті әріптестер, бұл ең оңай сұрақ маған келді. Өйткені мен бұл қоймен 50 жылдай болды жұмыс жасағаныма. Дегерес қой деген, оны шыққар 60-шы жылы апробация жасалған. Оның мақсаты болған мына жергілікті қазақтың қылшықты қойына басқа тон күйдіру. Бірақ құйрығын сақтау керек болған. Жергілікті қазақтың қойлары өздеріңіз білесіздер, бірақ кемістігі бар, жүні аз, қылшық. Ол сол үшін сондай мақсат қойып солға шыққан. Бұның екі типті жүні бар. Жартылай биязы, полутонки, и уяңжынды, полугрубый шерсті. Бұл единственная порода мировом овцеводстве, дающий два вида шерсти – полутонкую, полугрубую. Бұл қой өзінің өсірілетін аудандары жөнінен Қазақстанда өсірілетін барлық мал тұқымдарының ішінде бірінші орын алады. Қазіргі кезде жер жүзінде 8 мемлекетте өсіріледі. 8 мемлекетте. Монголияда суық. Таджикистанда жылы. Значит, неге малдар әр жерге тарайды? Ол бейімделген деген сөз жақсы. Өзбекстанда, Қырғызстанда, Таджикистанда, Түркменстанда, Монголияда. Бұл сіздерді мына Сарысу ауданында 10 шақты жыл болды, мен білем оны алғандарыңызға. Вот мен өзім сол өмір бойы осы кейін 10 жыл ойлап жүрім, біздерде сол мына сұрақ бергендерге қуанып отырмын өзім. Сосын бұл қойдың бейімділігі жөнінде мен айтпаймын, жаңа тараған жер жүзіне тарағаны жөнінде өзі соның айтып тұр бейімділігі. Тез жетілгіш. Қозылары 4 айлығында 35-40 келі. Бұл қазіргі жер жүзінде қой өсірудің мировой тенденцияға келеді. Жағы қазіргізде жер жүзіндегі мировая тенденция овцеводства, это производство молодой ягнятины. Сосын, бұл қойды өндірістік будандастыруға пайдалану болады. Породы создается не только как отдельный высокопродуктивный группы. Порода создается ради осуществления межпородных скрещиваний. А межпородные скрещивания деген сами жылдам алға қойған мақсатқа жету керек. Бұл қойды даже гиссар қойымен шағыстырған, гиссар қой жер жүзінде бірінші орын алады салмағы жөнінен. Казалось бы, любой скрещен гиссарский пород опасны. Нет, ученые скрещивали. Помеси превосходили 4-месячном возрасте чистопородных гиссаров. Сонан кейін, любой танкарный породымен шағыстырға болады. Явление кетіресі. Туған қозылар, ол түген ұйма жұмыстар бар Қазақстанда басқа елдер. Туған қозылары, танкарын, мысалы, қазақский танкарынмен шағысқан, южный қазақский мерносымен шағысқан, помесіне қозылары превосходили чистопородных танкарынных на 5-7 килограмм приятбекке. Это использование явления гетероз. То есть, бұл ет өндіру үшін,
жаңағыдай бұл қойдың өз бір ерекшелігі, значит, мынау өзімен шағысқан қойлардан явление гетерос стилінде болады. Неге? Бұл қойдың тұқымында бар, қазақтың жергілікті қойының қаны бар, Брекис, Шрапшир, знаменитый породалар қатынасқан шығарылғанды. Бұл қой, дегерес қойының бірінші типі, бұл қазақ қалымдарының мақтанышы. Пока единственный породы мировом овсоводстве, среди курдичных пород, имеющий полутонкую шерсть. Это уникальное достижение считается. Өзінің жүнінің өнімділігі жөнінен жер жүнде құйрықты қойлардың ішінде бірінші орын алады. Екінші типі полугрубый, жүні ақ, майда жүн. Жүн өнімі жөнінде ұяң жүнді білетін қойлардың ішінде жүнде орын бірінші орын алады. Сондықтан бұл қойды өсіру деген өте тиімді. Жаңа өздерің ойланыңыздар, 8 мемлекетте жер жүнде өсіріледі екен, бейімделген. Сондықтан бұл қой туралы қатынасыңыздар, мен даже могу послать вам своих сотрудников для помощи, өзім бара алмасам. Вот мен бұл қойды өсірген адамдар, приветствую, сіздерге рахмет, вот өсіріңіздер, бұл қойдан кем жетпейді, заян болмайды. Рахмет. Рахмет, Төлеухан Садықұлович. Енді... Төлеухан Садықұлы осы дегерес қой тұқымының авторы, өзінің осы аспиранттық кезінен осы дегерес қой тұқымымен айналысып, үлкен өзімізге біздің мақтанышымыз Ұлттық ғылым академияның академигі болып отыр. Енді осы қой шаруашылығы бойынша Төлеухан Садықұлычке сұрақтарыңыз болса, мархабат. Басқа қой тұқымдарды сұрай беріңіз. Мал шаруашылығы туралы. Мына Тұрар Рысқұлов атымды қосылайын деп тұр. Мырзаларыма заңды мына Тұрар Рысқұловтан Құлан ауылы. Сіздердің мына айтып отырған әңгімелеріңіз бәрі өте дұрыс. Біз 30 жыл мінекей тәуелсіздік алғалы бері иә дамып келе жатырмыз, өсіп келе жатырмыз. Біздің келешегіміз әлі мына жастардың келешегі алда. Менің аты жөнім жанаділов үмбет дәулетбайұлы. Шаруа қожалықты мен 2003 жылы бастағанмын. Осы менің негізгі бағытым мал шаруашылығыменен мал сойып алаңын салдым өз қаражатыма, және де жер жүн алдайтын қойма салдым. Ал ендігі мәселе, қарақтар бәріміз осы қазақтың баласы ауылдан шыққан жігіттерміз. Иә, анау президентіміз қолдап отырған мәселені өте дұрыс, телевизорды көріп отырмыз, естіп отырмыз. Мынау ауыл шаруашылығы қожалықтарына негізі тура өз дегенде мемлекетті қолдау болмай отыр. Ауылдың бәрі осыда. Неге десеңіз, баяғыда жоспарлау деген болатын. Жоспарлағанда мына облыс осындай керек, мына облысқа мынандай керек. Қазір жаппай ондай әңгіме жоқ. О, Батыс Қазақстанда миллиондаған керектері бар дейді, ояқ ауыстырады. Ананы ауыстыр, мынаны ауыстыр, елдің миын ауыстырып жіберді. Шаруа қожалықтарының бәрінде қазір өздеріңіз айтып отырсыздар, коронавирус деп. Коронавируста бәрі қаражат табу деген өте қиын. Мына ГСМ деген былай беріп жатқан тракторлердің бәрі өте қымбат бағада тұрады. Оның кредитті ал дейді, кредитті алып мойнына іледі. Оныменен қаяққа барады, алысқа бармайды ғой. Енді мінекей мына американың бір президенті айтты, осы фермерлер, егерден фермерлер өлсе біз де өлеміз депті. Қандай данышпан адам. Сонда мына қараңызшы, ана министр сіз отырған өздеріңіздер бастаған бәріңіз осы ауылдан шықтыңыздар ғой. Сол ауылдың мәселесі ет, сүт, жүн, тері, ошын, май, бәрі осы пиязыңыз, картобыңыз, бәрі ауыл шаруашылығы ғой, рас па? Соған енді мемлекеттік менімен жоспарменен жақсылап тұрып төменгі пайызбен берсе істемейтін адам жоқ, бәрі де істейді, бәрі де жұмыс істейді. Міне көрпейіп жатырмыз 30 жылдан бері. Ендігі мәселе менің бір айтатын нәрсем, мынау баштар сіздерге рахмет, келіп мейлі қазір карантин кезінде онлайнмен айтып отырсыздар. Ендігі мәселенің барлығы
бір аяқтан президентіміз десін, болмаса, жаңағы премьер-министріміз болмаса, аппарат жетекшісі сондайлар келетін болса, ірі-ірі шаруашылықты көрсетеді. Ол неге дегенде, мына әкімдер өзінің жұмысын көрсету керек. Білдіңіз ба, халыққа ол қаралатқан жоқ. Қаланы қайғанша, қанша шаруашылық бар, ояқта жұмыс жоқ. Олар бәрі қойдайды да, мынаның бәрі көрді, ой бәрі жақсы жөндейді да, аттарына мінеді мәселесіне кетеді. Құрметті Тұрар Рысқұл ауданы. Мемлекет қолдау беріп отыр, бірақ анаған тимейді. Нақты сұрақ. Ол сөйлепті, атқанын маған мүмкіндік беріңізші, Тұрар Рысқұл ауданы. Ел бастап жүрген жігіттер айнынайын. Әділетсін есеп, әр сөйлепті. Книгалар бар. Тұрар Рысқұлов ауданы. Мен осы жауапты сұрам. Мынаны бүгін айтсаңыздар бар, сонда мәселенің беті ашық болар еді. Кім қандай керек, кімге не керек. Қазір мүмкін айтып отқандарыңыз өте жақсы. Біз саясатқа қарсы емеспіз мемлекетіміздің. Сұрағыңыз бар ма? Енді Тұрар Рысқұлов ауданы. Сұрақ пен сұрақ. Тұрақ Рысқұлов ауданына сұрақ сұраған едік, енді әрине түсінікті, ауыл шаруашылығының саласы өте күрделі, өте қиын. Мұна өзіңіздің жан айқай, жүрек айқай дейміз, оның бәрін жаңа түсінікті. Сондықтан да дегенмен де бұл қазіргі қойып атқан сұрақтарыңыз, айтып атқан жаңағы мына ұсыныстарыңыз, енді мына ауыл шаруашылық министрлігі саласынан қазіргі таңда мынау 2022-2026 жылдарға арналып агроөнеркәсіп кешенінің дамуы бойынша бағдарламасы дайындалып жатыр. Сол бағдарламада жан жақты сала-сала бойынша оның ішінде жаңағыдай көмек ретінде, субсидия ретінде басқа да инструменттері барлығы қарастырылып, қазір соның жұмыс тобы құрылып әзірленіп жатыр. Сондықтан енді нақты сұрақтарыңыз болса, құрметті тыңдаушылар, мына қазір сөйлеген, сөз алған дегерес қой тұқымы, қой шаруашылығы бойынша сұрақтарыңыз бар ма деген мен жаңа сондай мүмкіндік беріп едім. Онда сіздер сұрақтарыңызды дайындап әзірлегенше келесі біздің экспертімізге сөз бере берейік. Меркі ауданынан тамшылатып, жаңбырлатып суғару жүйелерінің тиімділігі және өнімділігіне әсері. Яғни тамшылатып, жаңбырлатып суғару жүйелерінің дамыту бойынша, оны енгізу бойынша, сондай өнімділікке қаншалықты әсер етеді деген сұрақты келіп түскен екен Меркі ауданынан. Бұл сұрақты жауабын профессор Атакулов, Тастан Атакулов жауап берсе деп ойлап отырмыз. Егер де тағы да Сағынбай Қалдыбаев қосарыңыз болса, айтарсыз тағы да. Тастан Атакулов. Құрметті Жамбыл облысының ауыл шаруашылық қызметкерлері, еңбеккерлері, бүгін мына сіздерге арнап, сіздерге қызықты проблемне жасап жатқан сұрақтарыңызға біз жауап беріп жатырмыз. Біз оған әр уақытта дайынбыз. Мынау суғармалы жердің қаншалықты біздің еліміз үшін, Қазақстан үшін құндылықты екені, қаншалықты бағалы екені бәрімізге белгілі. Алатын өнімнің 30%-ін, 30% біз осы Қазақстан бойынша суғармалы жерден аламыз. Ал одан да суғармалы жерлердің көлемін ұлғайтып, көбейтуге болар еді. Біздің жағдайымыз бар Қазақстанда. Бірақ бізде су тапшылығы өте үлкен. Сондықтан біз әр уақытта үнемді пайдалануымыз керек. Біздің Қазақстан бойынша суды пайдалану коэффициенті орташа 0,72 екен. Ал Жамбыл облысында одан да төмен 0,16 коэффициенті құрайды. Сондықтан облыста суды пайдалану коэффициентін көтеру керек. Оны біз Қазақстан бойынша егерде 0,82 коэффициентке көтерсек, біз өте суды тиімді пайдаланып жатқанымызды көрсетеді. Ал енді не істеу керек? Су аз, өздеріңізге белгілі, барлық егістік
Сулардың көбісін, 50% біз басқа мемлекеттен аламыз. Өздеріңіз, мысалы, Жамбыл облысы, біз Қырғызға, Қырғыз еліне жалтаңдап қарап отырамыз. Бізге су бере ме, қанша береді деген сияқты. Осылықтан қазіргі уақытта суды үнемді пайдалану, ресурс үнемдейтін технологияларды қолданып, жүзеге асыру үлкен бір мақсаттың біреуі болып тұр. Әсіресе Жамбыл облысына. Сіздерде күн радиациясы өте жеткілікті, температура, белсен температура жеткілікті, қалаған дақылымызды өсіре беруге болады. Жылына сіздің жерлеріңізде екі өнім кем дегенде суғармалы жерлерден алуға болады. Ал біз сол суды суғармалы жерде дұрыс пайдаланбаудың арқасында жылына бір өнімді зорға дегенде аламыз, оның өзі өнімділігі төмен, су пайдалану коэффициенті өте төмен. Сондықтан қазіргі уақытта мынау тамшылатып суғару деген суғару әдісін біз кеңінен қолданып жатырмыз. Барлық облыстарда қолданып жатырмыз. Бұл судың ерекшелігі, суды 50-60% суды бізге үнемдеп береді. Бұрынғы қарықпенен суғарамыз дейміз, жаппай суғарамыз деген ескі суғару әдістерінде бізде өте көп шығын етеміз. Сонымен қатар топырақтың құнарлығын жоғалтып, топырақты эрозияға ұшыратып, топырақ құрамындағы құнарлы заттардың бәрін суменен шайып жіберіп жатырмыз. Пайдасынан зияны көп болып жатыр. Ал тамшылатып суғару деген пайдалансақ, бұл жағдайда тағы да айтамын, суды біз 60-70% шейін суды үнемдей аламыз. Екінші, минералдық тыңайтқыштар, басқа да тыңайтқыштар, химиялық заттардың барлығын біз 2-2.5 есеге үнемдейміз. Өйткені біз минералдық тыңайтқышты жалпы жердің бетіне жалпыламай сеппейміз. Тек қана өсімдіктің өсімі, тамыры өсіп тұрған аумаққа ғана біз бере аламыз. Тамшылатып суғарудың тағы бір ерекшелігі, суменен бірге біз минералдық тыңайтқыштарды ерітіп, суменен бірге беруімізге болады. Вот міне бұл жағдайда біз минералдық тыңайтқыштарды өте жоғары дәрежеде үнемдейміз. Екінші, себетін тұқым мөлшері 2 есе азаяды бұл жағдайда. Өсіп жатқан арамшөптердің саны азаяды, өйткені біз жерді жалпылама суғармаймыз, тек өсімдіктің өсіп тұрған жеріне ғана суғарамыз. Ал енді бұл қазіргі жағдайларда сұрақ туу мүмкін, бұл тамшылатып суғаруды біз қалай ендіреміз, не істеу керек деген сұрақтар туады. Ол үшін алдымен адам, әрбір фермер өзіне өзі сенімді болу керек. Қорықпастан осы инновациялық технологияны ендіруге әрекет жасау керек. Қазір неше түрлі компаниялар, неше түрлі фирмалар бар. Тек қана келісім шарт жасап, тамшылатып суғаруды орнатуға келісім шарт жасасаңыздар, өздері келіп, орнатып, тексеріп бере алады. Сондықтан мен сіздерге ұсынарым, мынандай судың тапшылығы жағдайда біз осындай суды үнемдейтін суғару әдістерін пайдалануымыз керек. Бұл әдістер өнімділікті жоғарылатады, топырақтың құнарлығын сақтайды, топырақты эрозияға ұшырамайды. Сондықтан екі жақты біз бұл жағдайда пайда көреміз. Енді біздерде көп ұсыныстар жасалынған. Мынау тамшылатып суғару жөнінен егер де ұсыныстар керек болып, тағы да бір консультация керек болатын болса, біз аруақта оны айтуға дайынбыз. Ал енді тамшылатып суғару жүйесін орнататын мынау Аквавест деген компания бар Қазақстанда. Вот мен соның телефоны, барлық адресі бізде бар. Тамшылатып суғару, спринклерлік суғару және де басқа жаңбырлатып суғаруды өздері орналастырып, келім шартпен сіздермен жұмыс істей алады. Сондықтан сол кісілердің, сол компанияның телефонын мен сіздерге айтайын, соныменен хабарласып,
тамшатып суғару жұмысын орнатуға болады. Жазып алсаңыздар. Генеральный директоры Василий Вайцель деген кісі, телефон 7777-128-88-88. Егер хабарласып, келісім шартпен осы кісі арқылы жұмыс жалғастыра беру болады. Тыңдағандарыңызға рахмет. Бұл жөнінде консультация тағы да сұрақтарыңыз болса, біз жауап беруге, көмек беруге бармыз. Рахмет. Саламатсыз ба? Мен Жуалы ауданынан болам, сізге сұрақ қойын деп едім. Осы тамшылатып суғару бойынша. Жақсы, жақсы қойыңыз. Қазіргі таңда 2 гектарға клубника, ана клубна еген дегенбіз ғой. Соған қазір айтамадым. Альбион деген. Соны осы бойынша кім жауап береді? Қалай жауап бересіз? Телефондар бар ма? Қалай егеміз? Осын капельный орошениемен еген деп едік. Оның кейін жаңа бетіне дух 2 жүйелік. Алло, естіліп тұр ма? Алло, да, естіліп отыр. Жаңа сұрағыңыз қайталаңыз. Альбион деген құлпынай еген деп отыр. Жақсы түсіндік. Бұл сұрағыңызға қазір біздің профессор Олеченко Сергей Николаевич осы саланың маманы жауап береді қазір. Қандай аурулары бар, қандай дәрі-дәрмек салады? Альбион это сорт до поколения нейтрального дня. Его завезли уже несколько лет назад. Ну, ожидания были большими. То, что дело в том, что он должен давать урожай весной, потом, значит, летом где-то начинаться тоже и до осени. Но дело в том, что климат наш не позволил реализоваться в такой степени. Все-таки континентальность и жарко. Если вы хотите его выращивать, значит, надо затенение ставить. Как в садах сетка есть, естественно, капельное орошение. Ну, сейчас есть технологии, если финансирование будет, прямо под ключ поляки могут поставить эту технологию. А так, в принципе, грядки вот эти с пленкой капельное орошение, и можете посадить его. А мы можем опять телефон, же, обязательно затенение. Иначе вот этот второй нестабильный урожай. Потому что ждут урожай всегда от него второй этот урожай. Ага. А его нету в таком объеме, как он более в умеренном климате дает. Все понятно. А ваши координаты есть, телефоны ваши? Чтобы вам связаться с вами? Да, у нас один телефон, как бы. Пожалуйста, сейчас. Нет, ваш личный. Хорошо, хорошо. Можно обратиться ко мне. И в каком районе вот этот сорт Альбион, вот этот сорт сажался? Можно узнать? Что-что? В каком районе больше сажался такой сорт? Нет, его вот пытались как бы. Он сейчас больше для теплиц пошел, я говорю. И а так вообще его рекомендуется... Притенение. Не обязательно теплица должна быть. Его можно это без. Не, у нас Джуалинский район как бы считается таким прохладным и влажным регионом. Где... Нет, это нормальный район. Дело в том, что вы должны помнить, что где-то конец 80-х, первая половина 90-х, даже Байзакский район возле Сорокемира был центром производства земляники в Казахстане. Uh-huh. Алматы снабжалась в это время. Можете, ну, кто ветераны там садоводства, узнать об этом. Там получали урожай 25 тонн с гектара на большой площади. И, значит, отлично. Мало кто еще до сих пор такого достиг. Поэтому традиции есть. Определенный климат, там приспосабливаться немножко надо, конечно. Ну, потенциал есть. И Жевалинский район нормальный. Дайте ваш телефон, а, пожалуйста. Хорошо, хорошо. Саулик Аюмовна на этот. Телефоныңызды продиктуйте. Ну, продиктую так, 701-619-5205. У вас как зовут? Рахмет. Сергей Николаевич. Сергей Николаевич, все, спасибо. Сергей Николаевич Олейченко. Большое спасибо, я получил ответ. Жазвалыңыз ба? Я жазвал, да. Ага, жақсы, жақсы. Енді... Сұрақтарыңызды әзірлей беріңіздер. Енді келесі бір спикерімізге сөз берейік. Мынандай сұрақ, Жуалы ауданынан тағы да бір сұрақ келіпті мынандай. Мал азығын дайындау барысында қолданылатын шетелдік ауыл шаруашылығы техникаларына жыл өткен сайын баға қосылып, шаруалар үшін қымбатқа түсуде. Осыған байланысты
Қазақ ұлттық аграрлық университетінің ғалымдары және техник мамандарының бірлесіп шығарған жаңа үлгідегі тиімді шағын техникалары ұсынылса дейді. Жалпы техниканың енді шетелдік техника әрине қымбат. Ондай да мәселе бар. Енді Серік Бекбосынович, бұл енді сіздің сұрағыңыз сияқты. Осы инженерия бағытындағы. Жауап берсеңіз. Көтеріліп отырған мәселе шынында үлкен маңызда. Осы ауыл шаруашылығы өнімінің сапасын арттыруда, оның өзіндік құнын құруда үлкен әсер ететін фактор болып табылады. Қазір бүгінгі күнде мынау көтеріліп отырған мал азығының, оның ішінде мына пішендеме, сүрлемдік жүгері, пішен дайындау, осының бәрі негізінен мына мал шаруашылығында соның өндірісінің негізгі көрсеткішін анықтаушы өндірістер болып табылады. Міне осыған байланысты айтатын жағдай, енді жаңғыз мына шетелдік техника деп отырмыз ғой, мына өндірістің сұранысына байланыстырып біз шаруашылықты қамтамасыздандырудамыз. Мұнда негізгі мәселе, мұнда біз техниканы ауыл шаруашылық өндірісінің сұранысына, талабына сай қамтамасыз етуде айтатын жағдай, бірінші жаңа жұмыс сапасын қамтамасыз ету. Мұнда қаншалықты біз пайдаланып жүрген мына техника осы жұмыс сапасын қамтамасыз етіп жатыр. Вот сондықтан ол біздің табиғатымызға өндіріп жатқан өнімнің ерекшелігіне сай ма? Міне осы жағынан ғалым ретінде келешек мамандарды дайындаушы мекеме ретінде біз үлкен көңіл бөлудеміз бұл жағынан. Енді сіздерге дәл осы жерде айтып кететін жағдай бізде осы шаралар мына ауыл шаруашылығы өндірісінде техниканы пайдалану жағдайы, тиімді пайдалану жағдайы, оны жаңа жұмыстық бөлшектерді жобалау, оны өндіріске енгізу мәселесі біздің университетімізде құрылып отырған мына Қазақстан Беларус агроинженерлік инновациялық орталығы негізінде іске асып жатқан жағдай бар. Мұнда мүмкіндігінше мына инженерлік бағыттағы біздің ұстаз ғалымдар біріктіріліп, ортақ ғылыми жоба орындалуда. Мұнда сала-сала бойынша, мақсаттық топ бойынша, мына топырақ өңдеу болсын, егістік күтімі, жиын терін жұмыстарына байланысты техникалық құралдардың пайдалану тиімділігі, оның ішінде мына тек қана өндірістік пайдалану мәселесі емес, сондықтан мына техникалық пайдалану жағдайларда қарастырылып, яғни диагностикалауды, техникалық қызметті, жөндеу жұмыстарын қалай тиімді ұйымдастыруымыз керек. Міне осы жағдайларын қамтып жатқан жағдайымыз бар. Енді Серік Бекбосынович, мына жерде мынау сұрақтың біздің университетіміздің мынау бірлесіп шығарған, немесе жаңа үлгідегі тиімді шағын техника үлгілерін ұсына аласыздар ма деп, немесе бізде осы ғылыми зерттеу институттардың мынау конструкторлық бюросында, немесе солардың жанында сондай жаңа шағын техникалар бар ма деп сондай сұрақ қойды. Міне осындай ұйымдық шараларды іске асыру барысында сонымен қатар мынау ғылыми өндірістік орталықты агроинженерия атты білесіздер, сол ғалымдармен бірлесе отырып біз біршама осы өзіміздің еліміздің табиғатына, өндірілетін дақылдың сұранысына, талабына сай шараларды іске асырудамыз. Так осы бағытта айтатын жағдай, біздің мына жер жағдай өте ауыр, топырақ өңдеу жұмыстары бойынша осы орталықтың ғалымдармен бірлесе отырып, мысалы негізгі топырақ өңдеу машиналары, соқалар, міне үш корпусты блок нақты біз
соны тереңдетіп жырту мүмкіншілігіне е моделін іске асырып отырмыз. Бар ондай жағдай так. Сонымен қатар, мына тұқым себер алдындағы топырақ өңдеу мәселелері. Мұнда білесіздер, мұнда бізде топырақ қабаты қатты, және жаңағы өңдеу қабатының ылғи жаңағы қайта-қайта өңдеуге байланысты қатты қабат түзіледі. Так, соны біз қопсытатын жұмыстық бөлшек, чизілдік жұмыстық бөлшекті іске асырып отырмыз. Мұнда нақты біздің оң жетістіктеріміз бар. Так, бірлесіп, мына пока ол тәжірибелік модельдері түрде ғана негізделген. Егер де біздің мына шаруашылықтарды қызығушылық болып жатса, так, онымен бөлісуге біз дайынбыз. Әрине, олардың құндары да мына шетелдік модельдерге салыстырғанда біршама төмен. Тағы да айтатын, біздің бірлесіп атқарған жұмыстарымыз бойынша, мына мал азығын дайындау бойынша ұсатқыштар, уатқыш машиналар бүгінде соның әмбебап түрі, мына шаруашылық жағдайында өте сұранысқа ие. Онда іске асырып отырмыз. Егер сіздердің тараптарыңыздан ол мал басы деп айтсақ, мысалы, ірі қараның жағдайында 50 бастан 200 басқа дейін мүмкіншілік беретін жаңағы мал азығын дайындауға осындай әмбебап бізде жұмыстық құрылғылар дайындалып отыр. Міне осыны ерекше атағым келеді. Бұл біздің мына инженерлік факультет, соның ішінде аграрлық техника және технология кафедрасының ғалымдарының бірлесіп іске асырып отырған жағдай. Жақсы, жақсы. Демек, ондай әзірлемелер бар. Шағын шаруашылықтарға арнайы жаңағыдай ұсынылатын сондай техникаларымыз бар, иә? Ұсыныс бар. Енді анау агроинженерия ғылыми өндірістік орталығымен бірлескен, яғни шаруаларға ұсынатын бір линейкамыз бар. Иә. Жақсы. Жақсы, жақсы. Енді құрметті тыңдаушылар, сұрақтарыңыз болса осы инженерия саласы бойынша, техникалық қызмет атқару бойынша, кадрлар дайындау бойынша қандай да бір сұрақтарыңыз болса, онда жалғастыра берейік, сұрақтарыңыз болса пысықтай беріңіздер. Келесі сөзді мына Қордай ауданынан келіп түскен бір сұрақ бар екен, Қордай ауданының жаңағы фермерлерінен. Биологиялық белсенді қоспалармен азықтандыру мал өнімдерінің өнімділік сапасына әсері дейді. Яғни биологиялық белсенді қоспалар қазіргі нарықта өте көп. Көп шығарылады, көп ұсынылады, ол Беларусиядан келеді, Ресейден келеді, шетелден келеді. Бірақ солардың мал азықтандыру өнімділігіне, оның денсаулығына, жалпы сапасының әсері қандай, қаншалықты? Осы сұраққа жауап беру үшін академик Омбаев Абдрахман Молданазаровна берінгіп тұр сөзді. Құрметті Жамбыл облысының ауыл шаруашылық қызметкерлері, әріптестер, жалпы ауыл шаруашылығы өркендеген біздің облыстардың бірі бұл Жамбыл облысы. Жамбыл облысы мал шаруашылығын өркендетуге өте қолайлы облыс. Бір жағынан шөлді шөлейтті аймақ, екінші жағынан жазық аймақ, үшіншіден таулы аймақ. Мінекей осы аймақта қазақ жерінде көптеген малдың түрлері тұқымдары өсірілуде. Енді жалпы ежелден белгілі малдың өнімділігі ол азығына байланысты. Егер мал азығы толық құнарлы болмаса, малдан қажетті өнімді біз ала алмаймыз. Сондықтан да бұл сұраққа жауап беру үшін біз бұны жан-жақты талдауымыз керек. Бірінші, малдың қандай түрлеріне қажетті биологиялық қоспалар қажет. Ең қажетті қоспалар мынау сүтті бағыттағы ірі қара малына қажет. Өйткені сүтті бағыттағы ірі қара малы бұл тікелей сүт өндіру үшін осы қоспалардың рөлі бір ерекше зор. Жалпы мен сіздерге айта кетейін, бірде бір шаруашылықтың директоры маған келіп, әбеке, мынау
Мен ырғара малдарым, сауын сиырларым өзінің зәрін іше бастады, бұған не істеуге болады деді. Енді біз жан-жақты қарап талдап, сонда жетіспеген дүние сол жаңағы биологиялық қоспалар екен. Мына минералдық қоспаның ішінде калий мен магний болады. Соның жаңағы магнийі азайып кетіп, калийі көбейіп кеткен. Мінекі сондықтан да, мен тек қана бірақ мысалды келтіріп отырмын. Жалпы мал азығына қоспаны қосу әдісі қазір үлкен деңгейде жүріп атыр. Оның үстіне премикстер қазір, жаңа Есенбай Исраил айтқандай, премикстің де түрлері көп, қазір комбикормның да түрлері көп, оны шығаратын мемлекеттер де көп. Тіпті мына шетелден келген жаңағы малдың түрлеріне тек шетелдің комбикормдары, солардың қоспасы қажет деген де әңгімелер бар. Бірақ қазіргі таңда біздің Қазақстанда Алматының төңірегінде Кармавит деген арнайы осы комбикормдар шығаратын жаңағы мекеме құрылған, соған келіп, солармен сөйлесіп, малдың түріне, малдың тұқымына байланысты қандай жаңағы қажетті комбикормдарды алуға, қажетті қоспаларды алуға білуге болады. Жалпы ежелде мына белоктық, минералдық, витаминдық қоспаны оны өзінің қажетті көлемінде бермесе, қажетті көлемінде құрамына енгізбесе, онда көптеген қателіктер кетеді. Сондықтан да осы бағытта сіздер арнайы біздерге шығып, біздерден осында сұрақ қойып отқандарыңызға мен өте ризашылығын білдіріп отырмын. Өйткені мал өсірем деген азаматтар, мал өсірем деген шаруалар осыған қатты мән беру керек мал азығына. Ол генмен келетін нәрсе бір бөлек, ал мал азығы жалпы өнімнің 50% мал азығы құрайды. Сондықтан да осы бағытта жұмыс жасау керек деп естеймін. Жақсы, рахмет тыңдағандарыңызға. Есенбай, тағы да бір сұрақ қойды, маған кірді ме, кірмеді ме білмеймін. Жалпы қой шаруашылығының дағы жетістіктер деген Мерке ауданынан бір сұрақ келген маған сол жерде. Соған байланысты Мерке ауданының осында нелері отыр. Ана операторлар жинақтап отыр ол сұрақты. Yeah. Жауап бере беріңіз келіп түссе. Иә. Yeah. Мен қысқа ғана жауап берейін жалпы. Жалпы қой шаруашылығына қазір жетістіктер жеткілікті. Біздің Қазақстанда 17 қой тұқым шығады. Бірақ Жамбыл облысына бейімделген қойдың арнайы тұқымдары бар. Бұл оңтүстік Қазақстан мероносы, биязы қойы. Осы мына тау бөктеріндегі өңірге бейімделген қойдың тұқымы, біз осыны жетілдіруіміз керек. Осы бағытта мысалы Алматы облысында етті мерино шықты. Мынау жүнмен бірге еттің көлемін көбейту бағытында. Осы мәселеге мән берген дұрыс шығар деп ойлаймын. Енді мынау Шу өңірінде мына жаңа айтып отқан дегрес қойлары бар, басқа да қойдың тұқымдары бар. Шу ауданынан сұрақ қойсақ бола ма? А? Шу ауданынан. Нені? Шу ауданынан сұрақ қойғымыз келіп отыр. Қазір бір минут шыдаңыз. Мен қазір бітейін, сонан кейін сұрақ қоясыздар. Бір минут шыдаңыз, жауапты тыңдайық. Сонан кейін мынау шөлді шөлейтті аймақта бұл бұрын қарақұл қойымен шұғылданған аймақ. Қазір қаракөлдің орнына қазақ қойлар келіп жатыр. Міне сол қазақ қойлардың асылдандыру бағытында біз оңтүстік Қазақстан облысында менің басшылығыммен ордабасы қой тұқымы шығарылды. Міне осы ордабасы қой тұқымын алып келіп, соның қошқырларына келіп, осы қолдағы бар малдарды жақсартуға болады деп ойлаймын. Жалпы енді қолдағы бар қазіргі көпшілігі қазақы қойлар болып кетті. Сол қазақ қойлардан алатын өнімді жақсарту бағытындағы жұмыстарды жаңағы тұқымшылық, жаңағы өзінің ішіндегі жаңағы жаңадан шыққан қой тұқымдары, мына Сарыарқат қой тұқымы бар, Еділбай қой тұқымы бар, бұрыннан келе жатқан Ордабасы қой тұқымы бар, солармен жаңағы шағылыстыру арқылы мал өнімдерін жақсартуға болады. Рахмет, Абдрахман Молданазарұлы. Мына Шу ауданынан тыңдаушылар, қатысушылар өте көп көрініп тұрмын, көріп тұрмыз. Сондықтан Шу ауданына... Шу ауданынан. Мені бірінші қоятын сұрағым, мына дегерес қойын асырағымызға келеді. Бірақ та бұл қошқарды қайдан алуға болады? Мына саудагерлер сатады, бізге өте қымбат сатады қошқарды. Осы бір жерде қошқар тұқымы дайындала ма? Дегерес тұқымының қол жетімді бағаға. Менің бірінші сұрағым. Екінші сұрағым, Романовский деген қой бар дейді. Егізден, үштен, төрттен туады дейді. Сол қойды қалай? Рас па осы? Сол сұрағым мен. Екінші сұрағым. Сұрағыңыз енді дегерес қой тұқымы бойынша бізде бірнеше асыл тұқымды
қой шаруашылықтары бар. Енді қазір олар шаруа қожалықтары. Бірақ асыл тұқымдық статустары әрбір малына сақталған. Ол Алматы облысында мәди шаруашылығы бар. Бақанас шаруашылығы болатын. Балқаш ауданында. Сондықтан Қарағанды облысында Бабатай деген шаруашылық бар. Сондықтан енді Төлеухан Садықұлы негізінен осы қой тұқымымен айналысады. Жаңа алдында жауап беріп кетті. Ол кісінің контакт телефондарын қазір мен өзім сіздерге беріп айталамын. Шу ауданы бойынша сұрағыңызға. Ал енді Романовская, жаңа сіз айтқан Романовская емес, Романовская, Роман қой тұқымы дейді. Yeah. Роман қой тұқымы ол Ресейдің жаңағы Ярослав губерниясынан шыққан ежелгі көне халық селекциясымен шығарылған қой тұқымы. Оның табиғи өзінің төлдегіштігі өте жоғары. 4-5-6 қозыға дейін туатыны, ондай жаңағы биологиялық мүмкіндігі бар. Біздің Қазақстанға, солтүстік Қазақстанда, сосын Алматы облысында, мен өзім барып көрген жоқ, бірақ естуім бойынша Алматы облысында бір-екі шаруашылықтар бар. Біздің жаңағы кәсіпкерлер алып келіп өсіріп жатыр. Бірақ та ол қой тұқымының бір ұтымды жағдайы, бұрыннан келе жатқан ұтымды жағдайы, ол оның өте бір мынау елтірісінің былай несі дейді ғой, шуба тондық қасиеті өте жақсы, өте жеңіл, жылы болатын. Себебі оның ғана терісі жеңіл, оны бұрын әскери қызметкерлерде, ана пилоттарда, ұшқыштарға соларға тігетін. Енді мына төлдегіштігі енді ерекшелігі болып саналады, бірақ та тірі салмағы олардың оншалықты көп емес. Енді мынау жаңадан алып келіп жатыр ол қой тұқымын, нәтиже көрсетілер. Бірақ та біз енді өткенде бір кәсіпкер бізге сондай сұрақ қойған, қайдан алсақ болады деп. Біз сосын оны қарастырып ек. Қазір ол қой тұқымында ветеринариялық шектеулер бар екен Ресеймен. Тура сол қой тұқым бойынша өзінің бір ветеринариялық ақауларына байланысты уақытша шектеу алыпты сол қой тұқымына. Сондықтан біз оны қазір алып келу мүмкіндігі жоқ. Ал енді біз енді қой шаруашылығы маманы болғандықтан бұл мәселемен тағы да айналысып, жаңағы сұрастырып, осындағы фермерлердің нәтижелерін зерттеп, Шу ауданына жауап беруге дайынбыз тағы да. Тағы да қандай сұрақтарыңыз бар? Онда сұрақтарыңызды пысықтап дайындай беріңіздер. Келесі сұрақ, жауап мынандай бір сұрақ келіп тұр. Сергей Николаевич Олейченко, я хочу вас тоже задать вам вопрос. Вот поступило такой вопрос. Перечень или назовите, или перечислите хозяйства, или же субъекты, которые занимаются лицензированием, или же лицензионной деятельностью по выращиванию саженцев, плодов и ягодных культур. Вот какие, назовите, есть ли их, сколько их, где их можно найти? Дело в том, что этот список есть в райсельхозуправлениях, я не буду напрягаться так, знаете, это. Ну, саженцы, я просто хотел обратить внимание, что скоро все-таки, видимо, республиканские стандарты будут изменены. У нас в Жамбулской области зона как бы производства саженцев, в Мерке это традиция исторически сложилась, но скоро все это будет под вопросом как бы, потому что мы должны идти к общепринятым технологиям, к получению саженцев вирус-фри, а у нас их никто не производит. Поэтому конкурентоспособность очень низкая, и все везут для закладки интенсивных садов практически из-за рубежа все. Ну вот сейчас у нас как бы окно появилось такое, куда все должны идти, смотреть на него. Это вот наша биотехнологическая лаборатория, которая создается в университете. И это уже как бы в централизованном и в частном порядке, опережая даже, может, стандарты, надо входить в контакт, получить оздоровленный безвирусный материал исходный и начинать выращивать саженцы, если вы питомник. А так, в принципе,
то, что если саженцы, которые по традиционным, в общем, 20-го, середины 20 века технологиями выращивались, вы можете спокойно в районах сельхозуправления взять, там все это есть. Поэтому. Спасибо. Спасибо. Ага. Мерке ауданына мындай бир сурактар келипти. Бир сурак казырчы. Ауыл шаруашылыгы дакылдарын тыңайтуу. Тыңайткычтардын ауыл шаруашылыгы өнүмүнө әсери дейди. Тыңайткычтардын жалпы әсери кандай? Ол суракка жанагы кандай да бир дайындык кажет, эмесе кандай маалыматты билүүбүз кажет деген сондай сурак. Бул суракка профессор Балгабаев Әлімбай Мәдібекұлы жауап берсе. Әлімбай Мәдібекұлы, байланыста барсыз ба? Мен отырмыз, иә. Ал мына құрметті ауыл шаруашылық қызметкерлері Жамбыл облысының. Енді мына сұрақта өте орынды сұрақ. Сіздер білесіздер. Білесіздер, тыңайтқыштардың әсері өте зор фактор екен ауыл шаруашылығының дақылдарынан өнім алу үшін. Ол біздің Қазақстанда солтүстік облыстарда 30-40%-ке дейін қосымша өнімді береді. Ал суармалы жерлерде 50-70% аралығында қосымша өнім береді. Тыңайтқыштардың осындай ең мықты факторлардың, яғни ауыл шаруашылық дақылдарын өсіретінде ең мықты факторлар екенін көруге болады. Сондықтан тыңайтқыштарды қазіргі кезде біздің Қазақстанда шығаратын екі мекеме бар. Үлкен-үлкен өндіріс орындары. Біреуі өзіңіздердің Жамбыл облысында Қазфосфат жауапкершіліктері серіктестігі, екіншісі Ақтаудағы Қазфосфат, Қазазот мекемесі. Яғни бізде азот, фосфор тыңайтқыштары шығарылады, бірақ калий тыңайтқыштары жоқ. Шығарылмайды бізде. Сондықтан сіздер барлық дақылдарға тыңайтқыштарды қолдану керек. Жаңа айтып отқандай, жоғары өнім алғыларыңыз келсе, және сапасын жоғарылатқыңыз келсе, міндетті түрде тыңайтқыштарды қолдану керек. Оны өздеріңіз де естіп біліп жүрсіздер. Ондай мағлұматтар көп, интернетте де көп, барлық жерде. Бірақ менің айтайын дегенім, қазір көптеген егістік дақылдары, мысалы, көп жылдық шөптер, арпа деген дақылдарымыз негізінде себіліп қойды, егіліп қойды. Енді қалғандары басқа жаңа, айтып отырмын, картоп деп жатыр, көкөніс дақылдары деп жатыр. Және не? Соя дақылдары, жүгері дақылдары. Енді оларға негізінде тыңайтқыш қолданудың үш мерзімі бар. Оны өздері сіздер білулеріңіз керек. Тыңайтқыштардың жаңа нормасын үш рет бөліп беру керек. Яғни күзде беретін күздік тыңайтқыштар бар. Сіздер одан уже қазір бере алмайсыздар, ол мерзімі өтіп кетті. Оны кейін ерте көктемде беретін, егер топырақты онда тыңайтқышты беру үшін бірінші өнімімізді білуіміз керек деңгейін, қандай өнім алатын. Екінші, топырақтағы қоректік заттардың мөлшерін білуіміз керек. Өсімдікке сіңімді қоректік заттары бар, суда еритін. Мысалы үшін азоттың жаңа жеңіл ыдырайтын азот дейді, фосфордан жылжымалы фосфордың мөлшерін, калийден алмаспалы калийдің. Солардың мөлшерлеріне байланысты тыңайтқыштардың нормалары анықталады. Егер топырақта осы қоректік элементтердің мөлшері көп болатын болса, онда тыңайтқыштардың нормалары азаяды. Ал егер де ол элементтер жетіспесе, онда тыңайтқыштардың мөлшері көбейетін заңдылық. Сондықтан соған да біз қарауымыз керек. Қазір сіздер қандай тыңайтқыш бере аласыздар? Тұқыммен бірге тыңайтқыш беруге болады әлі, мерзім өткен жоқ. Тұқыммен бірге қолдануға болады. Фосфор тыңайтқыштарын әсіресе 15-20 килограмм, одан артық беретін болса, ол өсімдіктің дәндерін, тамырларын күйдіріп жібереді. Ал енді әлі өсімдіктер өсіп тұрғанда беретін тыңайтқыштар бар. Оларды үстеп қоректендіру дейді, азот тыңайтқыштарын қолданады, көбінесе аммоний серитрасын қолданады, мочебина дейтін тыңайтқыштарды қолданамыз. Яғни дақылдардың өздерінің ерекшеліктеріне байланысты қолдану керек. Осындай мерзімдерді сақтайтын болсақ тыңайтқыштардың нормасын. Оны әгерден әр қандай дақыл екенін, мысалы, біз жабылама айтып отырмыз, қандай дақылға керек екенін агродамуға жіберсеңіздер, онда біз мына жерден қарап, ол мәселені қарастырып, сіздерге жауабын береміз. Ал қазіргі айтатынымыз осы, тек қана сол тыңайтқыштарды беруді де қалай болса беруге болмайды. Көп адамдар, мысалы, көп шаруалар қазір селитрдан басқа ешқандай тыңайтқыш білмейді. Сондықтан, мысалы, қант қызылшасын өсіретін болса, фосфор тыңайтқыштары керек, калий тыңайтқыштары керек, олардың сапасын жақсарту үшін, тамырын жақсылап өсіру үшін, азоттан басқа. Осындай тыңайтқыштарды көп фермерлер білмейді. Сондықтан оны біздің кеңесімізді аямаймыз.
Агар да кенгиз тағы да керек болатын болса, онда біздің агродаму орталығына хабарлассаңыздар, біз жеке-жеке дақылдар бойынша кеңес береміз. Рахмет. Рахмет тыңдағандарыңызға. Рахмет. Я сұрақтарыңызды... Жана Шуа... Оны менімен байланысқа болады, мен телефонменен, мен көмектесем. Мен телефоным 8701-721-63-68. Сонан кейін Шуауданы. Мәди деген шаруашылық бар, Жамбыл ауданында, Алматы, Жамбыл ауданында. Енді мынау Жамбыл облысына таяу, Алматы. Ақтеректің қасы. Иә, бұрынғы Ақтерек деген осы Алматыдан сол мынау Бішкекке қарай 150 километр жерде. Сіздерге таяу. Мәди деген шаруашылық бар. Білем қос. Енді орталық Қазақстанда ол, орталық Қазақстан қашықта ол, Қарағанды облысында. Вот именно осы жерден алуға болады. Оны енді қазірден бастап айтып қою керек оларға. Бабатай шаруашылығы. Мысалы қозы күнінде алуға болады. Лучше алу керек оны биылғы туған қозыдан, сонда жерге бір жылдай жүреді, бейімделеді, адаптация жасалады. Ал үлкен қошқарды алып барғанша биылғы қозы өлген кезде қозыдан кеп алып, оны үшін ертерек звондау керек. Оны өздеріңіз білесіздер. Не по жалғысайы. Жақсы, рахмет, Төлеухан Садықұлович. Мен жаңа айтқам, бірақ сізден негізгі автор сол паролдамен, сол тұқыммен жұмыс жасаған соң. Мен жаңа айтқам, бірақ сіз толықтырап, нақты айтқаныңыз сонда өтінгенім ғой енді. Фермерлер Шу ауданынан сондай сұрақ кеп түскен болатын. Енді Жамбыл облысында Амангелді Абдибеков деген азамат жайылымдарды жақсарту мақсатында аудандастырылған шөп қоспалары, травасмеси дейді орысша, көрсетіп қойыпты, туралы айтсаңыздар дейді. Жайылымдарды жақсарту бойынша. Енді жауапты Сағынбай Қалдыбаевич, өзіңізден сұрап көрейік. Бұл сұраққа қысқаша жауап беру өтейін. Мен өзім топырақтанушы маман болғанмен, биыл біздің университетіміз 18-20 жылы үлкен бағдарламаны бітірдік. Бүкіл Қазақстанның табиғи аймақтарында жайылымдардың деградациялануы, солардың нашарлауы, соның электрондық цифрленген сөйлейтін картасын жасадық. Ол біздің университетіміздің сайтында бар. Сол рекомендация шығардық, ұсыныстар шығардық. Сол ұсыныста, ол ұсыныста біздің неміз бар, университетте бар. Менің телефонымды жазып алуларыңа болады. 800-701-766-33-35. 701-766-33-35 Қалдыбаев Сағынбай. Міне сол ұсыныста барлық аймақтарға, соның ішінде Жамбыл облысында да қандай жаңағы шөптерді егу керек, қалай деградацияланған жайылымдарды жақсарту керек, сол сұрақтардың бәрі аймақ бойынша, бүкіл Қазақстан бойынша бізде бар. Соны біз сіздерге жібере аламыз. Рахмет. Рахмет, Сағынбай Қалдыбаевич. Тағы да қандай сұрақтарыңыз бар, құрметті тыңдаушылар? Любой мал шаруашылығы. Онда осы келіп түскен сұрақтардың ішінен мүйізді ірі қара малдың аналығын, аналықтарын жасанды ұрықтандыру бойынша, жасанды ұрықтандырудың тиімділігі деген мәселе көтеріліп жатыр ғой, өздеріңіз білесіздер. Енді қолдан ұрықтандыру және жаңағы аталық малмен, бұқалармен ұрықтандыру. Енді қазір енді асылдандыру жұмысын жолға алу керек, қолға алу керек, өнімділігін арттыру үшін осындай сұрақтар туындаған сияқты болып тұр. Осы сұраққа профессор Төребеков орынбасар Тәштібайұлы жауап берсе. Бұл акушерство кафедрасының профессоры.
Ассалаумалейкум. Құрметті ағайым, қызметтес бауырлар, ораза айымен сіздердің басталуымен ораза қабыл болсын деймін. Енді мынау Қазақстанда мал шаруашылығында қолдан-ұқтандыру жұмыстары бұрын енді Совет өкіметінен бері осы ірі қара шаруашылығында және қой шаруашылығында жақсы жолға қойылған ғой. Содан кейін мына біздің ірі-ірі шаруашылықтардың бәрі тарап кеткеннен кейін қолдан-ұқтандыру жұмыстары ақсап қалды. Енді соңғы мына 10 шақты жылдың ішінде осыны қайтадан қолға алып жатырмыз. Өйткені мал басы жаңағы ұсақталып кетті. Оның тұқымы ыдырап кетіп бара жатыр. Сондықтан қолдан-ұқтандыру жұмыстары өте маңызды. Оны міндетті түрде осы әкімшілік тарапынан осындай талаптар қойылып жатыр қазір. Осыны қолға алып жатыр. Енді сұрақтарыңыз болса, айта беріңіздер, енді қолдан-ұқтандыру жұмыстарын ұйымдастыру аса қиын емес. Оны енді бұрынғы баздағы бір 2-3 бөлмені пайдаланып жалғастыра беруге болады әрі қарай. Енді ол үшін жаңағы азотты сақтайтын бір бөлме керек, лаборатория болу керек, содан кейін малды ұқтандыратын бір манеж болу керек. Оны сіздер білесіздер, енді оқыған адамдар болсаңыздар, талапқа сәйкес 16 квадратный метрден кем болмау керек. Содан кейін азотты айына 2 рет толтырып тұру керек. Азот алатын жерлер бар. Азоттың енді 1 литрі 600-ден 1000 теңгеге дейін тұрады. Ал енді мұздатып қатырылған шәуеттің енді мына Таурус сервис деген бар. Астана тағы да сондай фирмалар бар, осы шәуетті мұздатып қатырылған тарататын. Оның бағасы, бір дозасының бағасы 1000 теңгеден 2000 теңгеге дейін, 3000 теңгеге дейін малдың тұқымына байланысты. Бірақ оны сақтап, содан кейін ұрықтандыру кезінде тиімді пайдалану керек. Сұрақтарыңыз болса жауап берейін. Енді қандай сұрақтар сіздерде, көкейіңізде бар? Ірі қара малды қолдан ұрықтандыру бойынша сұрақтарыңыз бар ма? Бар болса жауап берейін. Енді оның бірнеше әдістері бар. Ірі қара малдың қолдан ұрықтандыру. Ректосервикальді әдіс дейтіні, тікшек арқылы фиксация жасап, жатыр мойын ұстап тұрып, сол қолмен жаңағы катетерді енгізу. Бұл өте тиімді әдісі. Орынбасар Ташыбаевич, бұл енді сұрақ жауап болу керек та, сұрақ жауап. Жақсы, жақсы. Сіз енді амалын қазір енді тереңде айтқыңыз келіп тұр. Ол қазір ол арнайы бір семинар, емесе бір дайындық курсына, емесе бір жаңағы оқуға келген, біліктілігін арттыруға келген бір болып кетіп кесін. Сондықтан жақсы, жақсы. Сұрағын айтсын, мен жауап берейін. Сұрақ бар ма екен тыңдаушыларда? Қолдан ұрықтандырудың аясында ірі қара малдың. Егер сұрақтарыңыз болса, орынбасар Таштыбаевичқа бере берсеңіздер болады, демесем біздің колл-центрге жазып жібере беріңіздер. Жақсы. Енді келесі сұрақ. Келесі мынандай сұрақ бар екен. Енді Жамбыл облысы, Қордай, Шу, Мерке аудандары қант қызылшасын бұрыннан өсіріп, өзі сондай аудандастырылған дақыл қант қызылшасы. Енді қант қызылшасы бойынша қазірде Шуда қант қызылшасын өңдеу бойынша зауыт салынып жатқан, жоспарланып жатқан хабарымыз бар. Сондықтан мынау жерде қант қызылшасын өнімін арттыру туралы не айтасыздар? Емесе қандай арттыру амалдары бар қазіргі таңда деген сұрақ келіп тұр екен қант қызылшасы бойынша. Бұл сұраққа ауыл шаруашылық ғылымдарының докторы профессор Қожахметов Марат Карибайұлы жауап берсе. Ол кісі бар ма екен байланыста? Жоқ, бар. А жақсы, онда Марат Карибаевич, сізге сұрақ түсінікті ма? Аха, мен мынау алдымен мына слайдым көрініп тұр ғой, презентация мына, көрдіңіз бе? Ол қант қылшасы, сен алдымен сұрамасыздар ма, жерлестер? Мына қант қылшасы деген Жамбыл облысында бұрыннан келе жатқан ескі дақыл бұл. Жамбыл облысының суармалы жерінде жақсы өсетін дақыл. Сондықтан енді жаңағы сұраққа қант қылшасының өнімі қалай көтеруге болады деген сұрақ келді, дұрыс ұққаным болса. Бұл жерде мына слайдта көрсетіп тұрғандай, бұл жерде мінекей место выращивания дейді 17%, сорт гибрид дейміз 14%,
густотостояние 10%, удобрение, например, 11%, срок посева 5%, срок уборки 9%, условия года. Енді мынау условия года дейді, климатқа, ауа-райына көп байланысты, 34% болады. Соның ішінде менің айтайын деп отқаным жаңағы сорт жағынан келетін болсақ енді. Сорт жағынан келетін болсақ, мынау ауыл шаруашылық министрінің данылары бойынша біздің республикамызда өзіміздің сорттың алатын пайызы 2%, 98% өздеріңіз білесіздер шетелдің тұқымдары. Сондықтан бұл жағынан бізде кішкене не бар? Жағдай төмендеу бар. Оның кейін қазіргі кезде бізде өздеріңіз білесіздер Қазақстанда өзіміздің сортымыздың гибридтің жоқтығынан Германияның КВС фирмасының сорттары енгізіледі, солар өсіріледі. Мысалы, сорттардың аттары жазылып, қандай сорттар екенін бірге көрдіңіздер ме? Міне, мына жақта тағы да ассортимент сорты дейді, мына жерде тағы да жазылып тұр. Мына кейгісі. Мына Теранова дейді, Дуняша дейді, Виорика дейді, Бурависима дейді, Акация дейді, КВС. Сонда осылардың бәрі осы бізде не қылады. Енді мынау қарап көріңіздер, мына сравнение салыстырмалы, мына біз будандарды, біздің будар мен буданды Қазақстан, жаңа КВС-тің Германияның будандарын Қазақстанда салыстырмалы жағдайда өсіргенде, сондағы мына сұрап вегетация дейді. Так, сұрап вегетация дейді. Сонда мына 130-150, мына КВС-тің бір фирмасы. Дуняша КВС 130-170 дейді. Биорика 140-180 дейді. Сондықтан бұл сортты да біз гибридтердің ағанда да біз бұның несін білуіміз керек. Қалай, қайсысы тура келеді біздің жағдайға. Мысалы, өткенде бір сұрақ болды, мына тура солтүстік жақтарда жаңағы гибридтің сорттың вегетационный период дейді 130-150 келеді оның сорттары. Бізде Қазақстанда да сорттар жоқ. Сондықтан мына гибридпен сортқа өте көңіл бөлу керек. Сол екінші вопрос. Екінші сұрақ мынау мына предпосевная обработка дейді. Қазір қызылшаны сіздер обработка жасап жатырсыздар. Сонда олардың қалай болу керек обработкасы? Мұны көрдіңіздер, қараңыз. Бірінші оптимальный условия для сева дейді. Мынау неправильный, екіншісі дұрыс емес ауданға. Мына семенной ложа дейміз, сол қалай формироваться ету керек. Мына посевной 2.5-3 сантиметрдің төңірегінде. Қай кезде рыхление жасау керек. 3 сантиметрден төмен қарай рыхление жасамау керек. Көрдіңіз бе осының бәрі? Сондықтан да мен сіздерге айтатыным, қазіргі кезде ең басты нәрсе, егер сіздерде күздік зиябілді обработка болмаса, онда қылшаны егіп қажеті жоқ. Неге десеңіздер, анау весна спашкамен қылшаны ешкім қандай жерде екпейді. Поздний зияб дейміз, төменгі зияб, сонған ранний зияб деген күзден бастап егу керек. Сондықтан мен сіздерге ұсынатыным, қазіргі кезде по весне спашке никак нельзя сеять сахарную свеклу. Потому что весной сейчас пойдут дожди. Алло. Хорошо. Енді көріп отырсыздар, сонда мына предпосевная обработка, подготовка почвы қалай болу керек? Мына слайд көрініп тұрған шығар сіздерге мінекей. Сондықтан осылардың бәрін ескеру керек. Енді бір жақсы нәрсе, қандай новый технология сіздер предлагать етесіздер дейсіз ғой. Қазіргі кезде мынау өздеріңіз білесіздер, топырақтың құнарлығын 1 сантиметрге көбейту үшін күмісін 100 жыл кетеді екен. Ал енді біздің Қазақтың ең алтыншы университетінің предлагать ететін несі, мынау гуминовый кислоты деген бар. Ота заменяет гумус почвы. Соны беру керек, сонда олар өте жақсы көрсеткішке келеді. Мінекей қараңыздар, гумусовый горизонт осылардың бәрі. Сондықтан оны сонда егер керек болатын болса, бұл гуминовый кислоты біз совместный нанотехнологияның арқасында мынау институт биомагнитный кибернетика нанотехнологиядан Германияның ғалымдарын бірге шығарғанбыз. Егер кімдер осымен интересоваться ететін болса, ана біздің даму колл-центріне звондап, бізбен хабарласуларыңызға болады. Вот қысқаша осы. Сұрақтарыңыз болса, беріңіздер. Қант қызылшасы бойынша, өсіру технологиясы бойынша, қант қызылшасының жаңағы зиянкестері бойынша сұрақтарыңыз бар ма екен? Онда Марат Карибаевич, рахмет сізге. Жақсы, сіздерге рахмет тыңдағаныңызға. Тағы да сұрақтар болса келе жатыр. Енді қой шаруашылығымен қазір сүт бағытындағы ешкі шаруашылығы да дамып келе жатыр біздің Қазақстанда.
Енді осы бағыт қазір енді сүт, ешкі сүті жаңағы жас балаларға диеталық тағам ретінде жаңағы диабетчиктерге деген сияқты сондай пайдалы әсері бар. Сондықтан осы сүт бағытындағы ешкі өсіру технологиясы бізде сондай сүтті бағыттағы ешкі тұқымдары бар ма? Оның азықтандыру, күтіп бағу ерекшеліктері қандай деген сияқты мына сұрақ кеп түсіпті. Сол сұраққа профессор Қолатаев Бейбіт Тұрғанбекұлы жауап берсе. Сүт бағытындағы ешкі өсіру технологиясы, азықтандыруы, ерекшеліктері. Қайдан алсақ болады деген сияқты сұрақтар мына жерде. Құрметті Жамбыл ауданының Жамбыл облысының қызметкерлері, бүгінгі мына фермерлік сағатымызда көтеріліп отырған мәселе қазіргі таңда негізгі сүтті бағытта мына қолға алған Қазақстанның кең байтақ даласына қазіргі таңда мына Швейцарияда шығарылған Занин ешкі тұқымы негізі сүтті бағытта. Бұның бір қазіргі таңда біз мына осы ұлттық университетпен Түркістан облысында орналасқан арнайы жаңағы шаруашылықтармен ғылыми жобаны жұмыс жасап, болашақ мына қазіргі таңдағы мына Түркістанда орналасқан Ордабасы ешкі сүт өнімдері деген шаруашылықпен жұмыс жасап, негізінен мына Занин ешкі тұқымының бір ерекшелігі қандай болсын жаңағы бейімделгіштік қасиеті, қандай табиғи климаттық жағдайға бейімделгіштік қасиеті өте жоғары. Енді негізінен осы саламен осы жоспарланған саламен мысалы ретінде біз мына жоба ретінде ғылыми жоба ретінде мына болашақ қазіргі таңда мына Алматы облысы шаруашылықтарымен ғылыми жоба жоспарланып отырмыз. Ал енді негізінен осы ешкінің бір өзгешілігі қазіргі таңда мына сіздердің қойып отырған сұрағыңыз мына Занин ешкі тұқымының өзгеше ерекшелігінің бейімделгіштік қасиетінің тез жетілгіштігін енді мына биологиялық қасиетіне кетсек мысалы жаңағы 5 ай көтеріп лақтанғаннан кейін лақтанып кейіннен жаңағы 4.5-5 айдан кейін жаңағы енесінен бөлгендіктен осы қазіргі мына жаңағы сүттілік ерекшелігі оның жаңағы биологиялық химиялық сосын мына дәруменге байлығы дәруменнің ішіндегі жаңағы В дәрумені ес дәруменді енді мына жаңағы бұның ең бір өзгешілігі мына ғылыммен де дәлелденгені аналық сүттен де мына ірі қара сүтпен де болсын сосын мына қазіргі сұрақ туындап отыр текелерді қалай алсақ негізінен біз мына кейінгі мына аграрда жаңағы осы орталықпен хабарлассаңыздар біз енді мына нақты осы текеме өсіретін осы ешкі өсіретін шаруашылықтармен сіздермен байланыс орнатамыз. Ал енді мына сүттіліктің химиялық құрамын, сүттіліктің жаңағы өзінің жаңағы мына адамға деген мына қазіргі мына нақты мына індет болып жатқан кезде де өзінің ерекшелігі әрине бұның бір өзге қазіргі таңда өзінің өзгеше ерекшелігі ерекшеленіп отыр. Сол себептен осы Занин ешкінің негізгі жаңағы өсіруін біз әрине мына болашақ жоба ғылыми жобада жаңағы жоспарлап отырмыз. Жас кезінен жаңағы ұрғашылықтарды сатып алып оның жаңағы орналастыруы оның Бейбіт Тұрғанбекұлы сіз телефоныңызды қазір айтыңыз. Енді бұл жаңадан дамып келеатқан сала ешкі сүті жаңағы оны өңдеу сондықтан сіз қазір телефоныңызды айтсаңыз 8-702-238-12-48 тағы қайталаңыз біздің енді мына негізгі осы жерде айта кететін жаңағы Түркістан облысымен мына Батыс Қазақстан облысымен де кішкене біраз жаңағы байланыстарымыз бар
енді жаңағы Есен Сыраевич қосымша сұрақ, кейінгі өсіруін, жаңағы күтіп бағуын, оның барлығын жаңағы тікелей байланыс арқылы нақты жауап беруге тырысамыз. Жақсы, Бейбіт Тұрғанбекұлы, сіздің почтаңызға жаңа Жамбыл облысынан сұрақтар келіп түсір, сізге жеткіземіз ол сұрақтарды. Колл-центрдің мамандары, операторлар сізге жеткізеді. Жауап бересіз. Енді тағы да бір сұрақ келіп тұр. Қазіргі таңда мынау жайылымды мал шаруашылық, емесем далалы жерлерде, таулы жерлерде, құмды жерлерде мал шаруашылығын дамыту өте актуалды сұрақ. Енді ол мал шаруашылығы далалы жерді дамыту үшін ұзақты жайылымдарды, әрине олардың энергия көздері керек. Энергия көздері, су энергиясы, емесем жел энергиясы, күн энергиясы деген сияқты жаңаша сол технологияларды қолдану. Сондықтан осындай бір сұрақ келіп тұр, сондай қандай да бір мүмкіндіктеріңіз бар консультация беруге, емесем сондай қондырғыларды бізге жаңағы қондырып беруге, проектісін жасап беруге деген сияқты сұрақ келіп түсіпті, мынау Шу ауданынан келіп түсіпті. Сондықтан енді біздің спикер эксперт ретінде Асан Ерболатұлы отыр. Сәлеметсіздер ме, құрметті бүгінгі семинарға қатысушылар. Менің аты жөнім Байболов Асан. Бұл сала бойынша күн энергиясын пайдалану ауыл шаруашылығында өте өзекті мәселелердің бірі және энергия үнемдейтін технологиялардың бірі. Бұл сала бойынша біздің университетте біраз жобалар жасалынып жатыр, жасалынып біткен жобаларда бар. Сонымен қоса су энергиясын сұрақ бойынша су энергиясын үнемдейтінді. Иә, балама ол бұл технологияларды жоба жасауға да болады. Біз ол жағынан да көмекте саламыз. Мен телефон нөмірімді айтайын. 8-707-570-57-28. Осы бағыттағы жобаларды жасауға көмектесеміз. Жақсы, рахмет. Құрметті тыңдаушылар, сұрақтарыңыз бар ма? Бүгінгі күн тәртібіндегі сұрақтар бойынша, мәселелер бойынша сұрақтарыңызды болса, жауап беруге дайынбыз. Онда сұрақтарыңыз жоқ болса, мұнда тағы да бір ветеринария саласы бойынша сұрақтар келіп түсіп отыр екен. Бүгінгі біздің сұрақтарымызды жинақтаған кезде біз ауыл шаруашылығы басқармасының жаңағы жинақтаған әрбір жаңағы аудандардан жинақтаған сұрақтарға жауап беруге тырыстық. Енді келесі біздің фермерлік сағатымыз осы жаңағы почтасында күтеміз. Сұрақтарыңызға жауап беру әрқашанда біздің мамандар, ғалымдар дайын. Біз енді бүгінгі бір сағат емес, бір жарым сағаттан асып кетті. Өте бір жақсы нәтижелі жемісті сұрақ-жауап сағаты болды деп есептейміз. Осы өздеріңізге Жамбыл облысының ауыл шаруашылық басқармасына үлкен рахмет айтамыз. Күлкеев Ерлан Күлкейұлына. Әлде де біздің бұл бағыттағы жұмысымыздың бұл бастамасы, жалғасы әрине міндет түрде болады. Осындағы біздің ғалымдар әрқашанда сұрақтарыңызға жауап беруге дайын. Біздің колл-центрге сұрақтарыңызды жолдай берсеңіздер болады. Барлықтарыңызға үлкен рахмет, жұмыстарыңызға табыс, мынау жасап жатқан еңбектеріңіз жемісті болсын. Биылғы мынау көктемгі дала жұмыстары, көздеп отқан, жоспарлап отқан өнімдеріңізді алып, жаңағы жұмыстарыңыз өте тиімді, берекелі болсын. Ең бастысы өздеріңізге денсаулық, жанұяларыңызға бақ береке тілейміз. Жақсы, аман сау болыңыздар. Жақсы сау болыңыздар.